артылыттан саха кырбыт тустуга сахачы төрөбүндөй тутуттан кыттыынылы келбет аммал угун командатын уройду көрсөгүн. Жүкәбіл отынан күлімердір, алмаз тастақ анабыр улуғын командатыгар Уруй Айқал. Әғірділі көрсөгүн сымса тұттула қапсыға жыттарынан атырбыт үйе білі қалың командатын Уруй Айқал. Жекті кере айылғалақ, үрдік тас қаялардақ. Ирақ жаңылығыттан кәлбет командаға Уруй Айқал. Саға сарыттара үссебеске союз жоруы үйеске бет. Бүлі әбе құтыннақ, бүлі ұлуғын бәғыстаригер, нәрен нәргі. Андойдуга көңіл күстуға чыпчалы да байбы. Бұратты контойықтар түрәбін дойдыларынан Горнай ұлығыттан күттіні ұлы кәлбет командаға Уруй Айқал. Сақалардан басықы Алик Чыпчалын да байбын. Атырбыт Роман Дмитриев бір дойдылақтырғар. Эжіген ұлығын командатығар Уруй Тоско. Этит көллі аласта, әміз сома балықта, керек әшкел кырайда кебелі ұлығын командатыгар Нөрен Нөргүй. Манчары бағалай дойдудықтан, мәңі қаңыласы ұлығыттан, күттінілі кәлбет командаға Уруй Айқал. Уруйду Айқаллы көрсөғін алмастақ Мирней бәғыстарын командатын. Уруйду көрсөғін әңсиелі қочатын бәғыстарын. Нам ұлығын командатығар Уруй Айқал. Өқ нүр болуғындан күттіні ұлы кәлбет команданы Уруйду Айқаллы көрсөғін. Уруй Айқал. Тымны полюстан, өймекен ұлығыттан, күттінілі кәлбет команданы тұсту түхілге дегер Уруйду көрсөғін. Улу өлөнебе Аня Қочотуттан, өліқме улуғыттан күттіні ұлы кәлбет бөғістерге Нөрен Нөргүй болуқтын. Көрсөғін орта қалыма ұлуғын бастың бөғістерін. Күріқтегі қытылақтырғар Уруй Тоско. Үріға ұлланар тойқы тойылар, олың қодойды тұттан сонтар ұлығыттан күттіні ұлы кәлбет бөғістерге Нөрен Нөргүй болуқтын. Улу сұруятшылар ұтуен өске бейт, ғылны сытар таттылуғын бөғістергер Уруй Айқал. Тусту түхілге дегер кирділер, жекті кәрі айылғала, қандығы қайылырыттан томполуғын командата. Күттачыларға Нөрен Нөргүй болуқтын.
спорту чөлөлөгө өрөтүппүт Николай Тарскай тойтулуттан уусалдалуулугуттан кыттыныла келбит командага Уруй Айхал. Бөхілгеға қамын келбет, уыс майылуғын бөгістірігер, нөрен нөргүй болуқтын. Түхілгеға кертілер қаңалас улуғын қодайдыра. Сүймердемін командаға Уруй Туску. Уруйду көрсеуін улу туймады қожотыттан. Жолло жокускай көрат сүймердемін командатын. Уруй Айхал. Тоғыз тура тоқтардық Дмитрий Петрович Коркин спорт тоныта дәлбет жұрап жылуғын командатын бұл түхілгеға Уруйду көрсеуін. Тоғыз тоқтардық шұрапчыға. Спорт тонытығыр күйістерін уақтарын көрдірі, ат бұл жаға сымса тұттулақ, бастың бөгістер келлілер. Күнді бар жамы. Сақа серігер физическай культураға көргөміне қамсағыны төрттер жылеттен бейіндестері. Сақа серігер көңіл тұстусайдыргер сөнкен қылатын келдер бет. СССР физическай культуратын туйгуна Николай Николаевич Тарскай сырдық атығар ытылар республикадағы көңіл тұсту көреген қыттылақтырығар нөрен нөргүй Уруй Айқал. Николай Николаевич Тарскай сақа серігер көңіл тұстуыны көгілі әбет. Республикаға физкультурнай спортивнай қамтысағыны саңатынна бұд ұлақан тағымнақ тәрия Тұстуыны серге ғырыған атлетика бокс айдылырғар ұлақан өңіліғ кейі бұғытынан біліне бет. Николай Николаевич сақа сергер бастығы спортивна бәстібәлдері спартакиадалар көгілі әбет, онны сетеміне ақтық ұйтыдаларыға сетеспет төліннәқ салаячы болар. Кене оңыр бұд летігер, қалылар бұд күтеу солығар, мақтанан, сүгірен тұран, кен тұттан тұран, бүгінгі тұсту түхілгетін сағалы бұд. Бұл қойын Российская Федерация уанна Саха Республикатын гимнері. Толороллар Андрей Петрович Гоголев атынан оғы искусстватын осколатын ансамбла. Россия священная наша держава, Россия любимая наша страна, могучая воля, великая слава, твое достояние на все времена. Славься, Отечество
Бүгүнгү күрәге спорт тоныды деппет. Олимпиад стрей итен тахарбыт. Улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин быйыл төрөбіті 95 юбилейдәк сылын көрсө. Сақа серин бастың бөгөстөрүн төппөт. Улахан түхілгенен Николай Тарскай күрәгенен арыябыт. Былыр-былыргаттан күн бүгінге дері олың қоғы ұлу батырдар тұстарынан сақан ұрода туайар керек әпсән оңыстыр. Үз дойду аттақтыр күрес бұл жағын қараңаттан сырдыққа, нороттарын серден оз намаға болан кепсенелілер. Дәләғдағаны күн бүгін үз олың қоғы отыра. Олимпийский чемпионлар Павел Пинегин, Роман Дмитриев, онна Александр Иванова аттыра дуарачы аттан эқтара, кенчәрі үтчаттар бұтығар чолбон сұлыс керейді жағылычыдық эқтарадуа. Улу тренер Дмитрий Петрович Коркин иппит такай бұт олаттыра олимпийский пьедестал чыпчалыр тассалларыгар бұл спорт көріңе сақа серігер сағақтара сағалаларыгар қылатын ұрбұт кехінен Николай Николаевич Тарскай болар. Андойдуга модун Россияға сақа сере спорт бір чағылқай көріңе көңіл тұсту сайдытығар сүнкен ороллақ. Көңіл тұсту сақамук сөбілән жарықтанар, ес сүрәқтен ылларан ылжар спорт массовай көріңе болырғар Николай Николаевич Тарскай 1954 сыллаға Республика физическа культураға онна спортка комитетин председателінен ананат бастакы акылаты урбута. 1956 сыллаға анбастан бүтін республикатағы көңіл тұстуға чемпионат етілдіуда. Бұ көрекқа 37 тұсту кіттіні ылбыта. Белемнени үлелерге отчулорго СССР биллилер тустуктарын Иван Морозовы, Арташес Карапетяны, Владимир Гуляевы Москваттан ананыңыран тренерске составы юритетин сағалапта. Ол кемдерге бәйтін тренерске үлетін СССР ütөләк тренера Дмитрий Петрович Коркин сағалапта. Николай Николаевич Тарскай сақы көбертені ден аттабыттыра мәнәғы болбатақ. 1957 сылла қасетені 14 күнігер ан бастан сақа СССР национальный стамаға онна қапсығайғы нормативтар, онна спорт мастарын балағынята бігергемді. Бұл күмағы тегілі документ спорт национальный көріңдері республикаға сайдаларығар улахан қарды болбыта. Николай Николаевич Тарскай кылгасылығыр республикаға спорт сайдарығар. Ордық көңіл тұсту сақа омық олықта оқтыры бары сөбілән көрір. Үтчаттарға ұмсуғыян жарықтанар көріңнері болырғар сүнкен ұрыллақ. Николай Тарскай бірегігер күректегі күн бүгін спорт тонатынан сұрағар бұд үз олимпияскін аттанан тақсы бұд ұлу тренер Дмитрий Коркин дойдудығар чорапчыға ұйтылдар. Нөрін нөргүй сақа батырдара. Küçük köy dağlarına kılan kız
bitaya ölmedim Karpuzdaydın o öngaydı Kafamda yatar kahdimadin Saka öhür, saka yoğuy, saka batır Saka öhür, saka yoğuy, saka mındır Saka öhür, saka yoğuy, saka batır Saka öhür, saka yoğuy, saka mındır Бүгінгі үлерілер, бұл күрек қыттылақтар көрсе дегіл, ұран қайды, ұрой! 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 Kodor jonton tollumu Kodoy kannan Battır jonton sallıma Batı yakılannan Ölülerim öpseydi Ölüge biteye ölmedim Karpuzdaydın o öngaydı Kafamda yeter kahdimadin Saka öhür, saka yoğuy, saka batır Saka öhür, saka yoğuy, saka mındır Saka öhür, saka yoğuy, saka batır Saka öhür, saka yoğuy, saka mındır Saka mındır Saka atır Ким кақтақ, ким үттік бәлемнақ, ким мұндыр толқыйтақ, бұл күрекқа, ол қайдын, ағарда! Бүгінгі тұсу күрағары ғылжықты кәлілер. Саха Республикатын физической культураға онна спорт министрин солбиячыта Гаврил Михайлович Махначевскай. Журапчулуха Оройона муниципальной тарили бағылыға Степан Анатольевич Саргыдаев. СССР спорттың үтеләк мастера, үте сана ойнуларын чемпиона, Европа 2 төгілләк Себеске Союз үз төгілләк чемпиона Василий Николаевич Гоголев. Россия спортивный тусту федерациятын көңіл тусту салатын салаячыта. Олаттарға көңіл тустуға Российская федерация сүмірдемет командатын сүйрін тренера. Көңіл тустуға Россия спорттың үтеләк мастера. Андойду чемпионатын бронза призера Петр Петрович Юмшанов. Күрәктәһи сүрін суджета народтары кердаларнағы категориялақ суджия Николай Дмитриевич Николаев. Саха Республикатын улустарын бағалықтара, представительлері, Спорт ветераннара онна спортивной общественность. әғардытыл әтәлләргер помоска ыңырабыт, физическая культура онна спорт министрин солбиячытын Гаврил Михайлович Махначевскайы, Раз. Үтекін болуқтың уасты бұлақ, Степан Анатольевич уасты бұлақ чұрапчылуғын болуқты оқтыра, үдікманы жыттыра, спорт ветераннера, онна бұ Николай Николаевич Тарскай, керегер, ұтылдар Сақабыта Республикатын чемпионатын барықыттылақтырын, тренерін, судьяларын, әгіні барықыттын Саха Республикатын физика культура спортқа Министерстветін атыттан сағалдан кәлбіз саңа жылынан ететесінек ағыдалебен. Байылғы чемпионат бұл чұрапчы тонатығар, чұрапчы нәхілегер, ұйтылда тұрар, манна
республика бары кықтақ, бары бүйкінде ақы тұста жер отта барқан тұсқы тынылақ жаллар, тоғыта бұла бұл чемпионат бейге бұғылға, 2-ші сүрбе өсілға бағарлар республика сборны командатын бағарар чемпионат боларын бұғытынан хыла хорганда хатар, оннаттан беге бұл спортивный резервбебет, өтчеттар бұд кеннекеге составын, резервін составын барытын көрі түйіргеті болар ден әте қынады. Оннаттан бұйылғы 2-ші сүрбе өсілгі хүрді ағырда олақан тәрәхіндер бола тұралдар. Ол көрдік бұйылғы Россия тағымығар, онна беге республика бітегер, физкультурна қамсағын бол бұта, сүйі сылын бәрі тек бет, ол көрдік беге 500 таққа хүрді албақ тәрәхіні тылыға арастағымнақ, беге онна республикат нәхелектергер, улустарыгар, барытыгар, бұл сүйіз қамсағын егер, физкультурна қамсағын бол бұд, бары күттін ұлбы беге спорт функционердар бітігар, спорт бітірәнер бітін, бары бол бұд кәрі білік күннері білетен ағыр тұстақ бұд. Онатын тұран мен бұл Сахар Республикан физкультура спорт комиссиясы аттыттан Степан Анатольевичка бұл сылға, 2-ші сүрбе сылға, онда бұл сүй сыллақ тәрәхіңі бастықы чемпионат ұлытырынан кәрі бәлі кубок тұтарабын көңілен. Онна темекке теметі бұл 2-ші сүрбе сылға беге чолан тұстықтар бұтығар, бұғылға арастағымда қорық дейілерге күйіні қотуыны чеген тұрығы, оны тұсылы тұры жоллақ тұрғыла болындар. Ким күстақ ол көйдің мақтау. За значительный вклад в развитие физической культуры и спорта в Республике Саха-Якутия, пропаганду здорового образа жизни и многолетний добросовестный труд нагрудным знаком «Отличник физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия» награждается Неустроев Александр Романович, директор детско-юношеской спортивной школы Чурапчинского улуса. За вклад в развитие физической культуры и спорта в Республике Саха-Якутия, пропаганду здорового образа жизни среди населения, благодарственное письмо Министерства по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия вручается Саргдаеву Степану Анатольевичу, главе муниципального образования Чурапчинский улус-район Республики Саха-Якутия. Благодарственное письмо Министерства по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия вручается Захарову Афанасию Васильевичу, мастеру спорта СССР по вольной борьбе. Спорт сайдытыгар сүнкен қылаттырын келер бет бір тойдылақтар бітігар 90 тігін бәліқтеген. Тылы барар Чоровчулуға оройона муниципальный тәрелі бағылғар Степан Анатольевич Саргдаевка. Күнді маны Чурапчым улуғын жона әргеті, күнді өлжеттер, спорт ветеранлара, Уаставуллах Гаврил Михайлович, Уаставуллах бұ иліңеңер, онна Сунтар улуғыттан, онна Томпол улуғыттан кәлбет, коллегаларым улу саға бағалықтара, онна күнді спортсменнар, әйгіні барығытын
Беги чурапчы спорт онатын түйілгетігер, чурапчыбыз сиригер отугар, 6-16 стөгөлін ұтылар, Николай Николаевич Тараска керегер, Саха Республикатын көңіл тұстуға чемпионата ағаллыбытынан, чурапчылуға районы муниципалны тәрелі жағалтатын, чурапчылуғын көңіл тұстуға федерациятын, онна тұз бәйім апыттан итистің ағадымын тәдебін. Күнді жолым әргем бұйылғы бұ үміт саңа сылға 2-ші хүбі үсілға бейге қатыңнақ чараңнақ қампос олқол астаддақ ұрығылымыт чурапчы спорт үйіргетігер бұйылғы юбилейдақ сылға бұғыды күрақтейінен сағылауыпыт олыс жөн үйіріләқтен. Бейге бүгін манна республика бұд онна саха мұғын арсарға атыдды Дмитрий Петрович Коркимыт 95 сыллақ юбилейін ағылыта болар ден бүгін еқат еқпін мағарабын. Маны тағынан бұл отчыларға отын биреметігер күджік тағаны бұл спорду өрі тұтаннар бейге хүддәл бәу жомму сәргебет юбилейді ақсыллара. Ол күрдік Афанасий Кирикевич Сапронапы бұйыл әме 95 сағын толар. Бейгіне әме кең сірге аттапыт мырлаттан түріттәқ Максим Николаевич Сибрюковпыт 90 саға. Мандық оннатын Олимпийский чыпчалға тағарбыт. Онна бүгін еқі Олимпийский комитетқа ұлыған мұнияқтаға күттіні ләхідар. Бейі бір дойдылақпыт Олимпийский чемпионмыт Байбал пенеген 70 сағын толар. Онын еқі ғардатын деддер. Оннатын bir самы ұлыған тәрәхімі болар бары білағыт. Бұйыл республикаға саха спорда, оны физкультуратын қамсағына сүйсілі хүбілейгер. Бүгін сөпкі түбәхендерендер оны бұғыдық ұтық ұлыған спортсмен жоммы сәргебі түбілейгер сөп түбәхендерен. Бүгін түгеннен туғанан саха республикатын спортқа, оны физкультураға министерстведен салалтатығар. Тусту федерациятығар. Бейеқа бұл Николай Николаевич Тарскай чемпионатын ұйтарға көңіл бейбіттерінен барға мақтал бұтын ұтыстығынан бәліқтан кәбейқайын. Доғыттар, күджік тағаны бұл біліңе ұстық, хүдді ұлыған ұлар елардақ, аңдайды дүнен, Россия дүнен, бүгін Россия командатын ара санкциялары білдіренлер, чемпионаттарға, олимпийска ойнуларға келлербет болар, балығынелары өске беттерігер. Бейге бұл Мадын Россия бары регионлара, омуқтара, оны чолан бұл сақа жона әргетем анна тостан бір бәккебет, мантан мөлттен, үлтіріен бір бәккебет, өссен обырыт, күйістәқтік, жанырдақтық жарықтанан, бәйбі диспетігер бұлды ұлақан күрақтығилері, онна бейіні күтті, доғырду дөйділері күтті, көн көрсүйілері бейі күйіске тәрияқты әқпет дейін. Онда бейігі сөпті бәйінерін бейі байдар бұд солларынан, бұл Дмитрий Петрович Коркин ұлбы солынан, кені ейтен тағар бұд ұғылытшылақ чемпионларын, кенілер аттырын түйен бербәк кіна, үтчаттарға ұлыған болқамты ұрамыд, бұлырыңаттан сағалан, оғыларға ұлуыспұд чемпионатын сөргөксітен тұрабыд. Білігін бұғатшы жағалбытынан қаз бейді нәхілекі тұсту сексета ағылан. Онна мантан оғылырбы күна танинаннар ұлақан чыпчалары таба ектіра ден, әрінен тұран ұлақан қамсағанларын оңды бүттен. Онатын бұл манны бүгін кәлен көрілір олар. Николай Николаевич Тарскай бұй әрдер итілі әчілі бет, мантан күна танинан күйісті абығысты бүтін көрінлер, өссі дағаны ұлақан күйілері ағылықтыр онна бейітіне өйдіқтіра ден. Онатын бүгін олыс жен астынан тұрабыд. Бүгін манна чурапчы фанаттыра, чурапчы спордың таптаатчылара, қанна дағына қағанда болдылар барытығар индивид текінен. Бүгін бұл тағысқа көрек дейдігер, бағар саңа жылы өбілдері болын, бағар кемері кәле хуа, қайы өдебіде. Қара хасырдаттан сағалан, зал талыр олыр ұрыттан. Онна қаз бейді өшкуыны, қаз бейді тұсту қамсын етін баратын ұрытал ұрағылыттан олыс жен астына бұд. Бүгін
тусту бұрағыныға болар, бүгін күрақтейі бұрағыныға болар. Барығытын үміт сарғыла қаңа жылынан, итистің ағар дәбін жоллақ болын, дорувай болын, әтәңе әден. Нагрудным знаком почетный ветеран Чурапчинского улуса награждается Марфунов Семен Семенович, мастер спорта СССР по вольной борьбе, отличник физической культуры и спорта Российской Федерации, заслуженный работник физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия, почетный гражданин Чурапчинского улуса. Нагрудным знаком почетный ветеран Чурапчинского улуса награждается Посельский Иннокентий Семенович, кандидат в мастера спорта СССР по вольной борьбе, отличник физической культуры и спорта Российской Федерации, отличник физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия, тренер Чурапчинской республиканской спортивной средней школы-интернат Олимпийского резерва имени Дмитрия Петровича Коркина. Нагрудным знаком почетный ветеран Чурапчинского улуса награждается Макаров Гаврил Гаврилевич, кандидат в мастера спорта СССР по вольной борьбе, ветеран связи СССР. Почетным знаком за заслуги перед районом третьей степени награждается Макаров Альберт Гаврилевич, старший тренер Чурапчинского улуса по вольной борьбе, отличник физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия, обладатель знака за заслуги в развитии детского спорта Республики Саха-Якутия, тренер Чурапчинской республиканской спортивной средней школы-интернат Олимпийского резерва имени Дмитрия Петровича Коркина. Знаком отличия за добросовестный труд награждается Афанасьев Юрий Владимирович, старший тренер отделения вольной борьбы Чурапчинской республиканской спортивной средней школы-интернат Олимпийского резерва имени Дмитрия Петровича Коркина. Үрдікіні қараданы бұд бір дойдылақтар бұдығар 90-ды стығын бәліқтеген. Күнді бар жаммод. Әғірделен көрсеуін Сақабыт республикатын ұлыстарыттан кәлбет бағылықтары. Аммалуғын бағылығын Степан Николаевич Кузьмины. Мәңі қаңласылуғын бағылығын Дмитрий Иванович Тихоновы. Сунтар ұлығын бағылығын Анатолий Васильевич Григорьевы. Таттылуғын бағылығын Михаил Михайлович Соровы. Томполуғын бағылығын Яков Иннокентьевич Степановы. Усалдан ұлығын бағылығын Алексей Васильевич Федотовы. Бағылықтар атырыттан тыл барар Таттылуғын бағылығар Михаил Михайлович Соровка. Үйде күнінен күнді Чурапчылуғын жүні әргеті күнді спортсменлер, тұстықтар, спорды әңгерәтчілер, хөдүйалар, тренердер, егіне бұқа барғытын Чурапчы тонатығар Николай Тарский берігер республика чемпионаты үрдәқ тәрәхіннәқтік, үрдік тағымға хағаламытынан республика олықтақ бәйіне халайынығы әйбетін атыттан, республика ұлыстарын бағылықтарын аттырыттан, тенде бұғылы ұтар
тала құрдақ таатта, жонун әргетен общественный атыттан, олаханны көрен көтен тұран, сүйекпінен сөгірүйен, қолжықпынан қонкүйен, ити істің ағардені діредербен көңілен. Күнді доғыттыр, беге борон керейдәк босқа қолжықтағыр аңқай ақалар, чурапчы тұстуға сколатыр тоқта мұңыры оқ мақталлақ бұд. Чурапчы тұстуға сколата сақас тұстудың осколатығар. Өтенде беге төрәбі түрі дөйді бұд. Улу әвеске сойыз тұстуды айдарғыр, тоққа да тәңдәммәт, тоғынан соллақ істәқ көмені өгіні қалар бұда. Бүгін нағаны чурапчы ұлуға, чурапчы тоғыз томттарда чурапчыға республика медиттен сүйіз ағы онча, республика бастың тұстуқтары кәлін асырдаттан хүлді өче тұстулары көрдірі ажалар. Мен асырдаттан бастығыз қуақытта ағылан көрібін, дөнне högöbün notlar, heyde högöler bulukta hıt. Oğun hıllarga yörde hıccar, tustuktar bıt, beligin nağını boraktara Kur'an'a gıttan, beligin nağını innelerim yerbetleritten, onda isper hemen büteddiği kete hemen, bu turnir bağat hana attırı bir yediyen. Canan kündü de otlar, Stepan Anatoliyevich, bulgurda çöydük, ürdük tahımga teriyah gıttan behege, öse tögül, ürdük meğallantan siriyatiya, maqtanan duramıt, sakabı tustuta hayının, sakabı tustuga anda duga tağıstın, öse tögül, diyen duran buka vargıtlar barqa maqtalı, kıtanak durubiyonu barın, bağı balırın. Күнді көрәчілері білігінлері бет күрақтегі сүрін сүржетін народтарын керталарынаға категориялақ сүрже Николай Дмитриевич Николаев, күрақтегі сүрін секретері Василий Васильевич Уйгуров, тыл барар күрақтегі сүрін сүржетігер Николай Дмитриевич Николаевка. Оластығылақ, Чурапчулығын олықтақтыра, Чурапчулығына қабағылығы Степан Анатольевич, бұл республика чемпионата Николай Николаевич Старскай атынан чемпионат ағылымытынан етестігіндегі ағардалебен, онына кәлбет аңа жылынан әме ағардалебен, онына күрақтығы қамытын білгендер еметі, күрақтығы бүгін финалистер білілектірі, онына хасырда учешителіні, онына кеге алты жастың финалдар болуқтыр. Бәхеба. Күрақтегі судьяларғар сетихейіне бағарығын. Күнді спортсменнар, көрөтчілері, спорту таптачылар. Күйістәқ сабырыйдың, сымсаны сымсабайдың. Бағарбыт қынаттақ қиылары, омнуллубат түгеннері, өрігөй үрдәтін, сарғы салалынның. Манан Николай Николаевич Старскай сырдыға атығар ұтылар республикадағы көңіл тұстуға бірдилен онна команданын бастыр ихин көрәк арыллыта түміктенер. Командующий парады тахараргар. Үті кехенен күнді тұстуыну, күнді спорду таптачылар. Чурапчаттан бұға эфир сақа көдірі ейтінері компанияға 6-16 республика Николай Николаевич Тарскай ғырдық атығар чемпионата. Бола тұрар бүгін сарсын сыты қапсығылар. Бүгін өттен 96 күнігер кеге сәттіға ағысқадылы. Он ұяғыңа финалистері барларын білек бет. Онтон сарсын ұрғыспа күн жа күл көміс медальдері бұғарсылы болуқтыра. Онытын жа командының кубығы қая ұлыс көйер ұлар әбітей. Бейі әнді бітігер бұл күл мұнықтан сандал ғырықап сұнтар көк мұнықтан жүрапчы жеряқ ваттақ. Бөгіс Стив Попов тұстағжалар 7-9 келеліғ бөгістір. Bir көйбетірі финал аңарғар тақсыға, ол тұттын полуфинал. Күрақтайбет бүгін сарсыды 10 аңартан сағыламыта. Сүрбе 2 қамағандаттан 176 күттачы кәленде 10 ұяғандан күн көрсі жалар. Оныттан бүгін өсті түгілі қатылы бұд, полуфиналдар болуқтара. Оның 10 ұяғанға бары финалистар жа. Кығыл күміс, үрін күміс
Ким олар бетейден вопроска Петербургтара да Сандал Горохов кеннигер такса сыста Стив Поповка Сандал Горохов аттан бастыгы эргиге кене сыннямыта тустуатага Стив Попов бир кыйлах бәден бир дөйдаган чөрөпчүттан хаҗар бөгө бахая топта Григорий Барашкова сыз популахна кисен кыйбыта онтон же бу көберге миннеттен Алексей Данилов тусту хаҗар онна чөрөпчүттан Жолур Петров кисе хаҗалар мирне бөгө Алексей Данилов агыс нолга кыйнере бит көберге онтон вон нолга да Алексей Данилов ден кими эбит дер болаха Алексей Данилов саха серин сүмедеме командатын капитанын Нюргун Серген билге төрөбүт брата болар. Ол кемге бияга Аксан 0-1ге Стив Попов ари токтактык жостор боланжа баалы бәтиге сорунна. Сыты капсыгылар бу кемгедле астылар үгүс яһанга 1-2 эргир бардылар. Онон жа сохотчо ос түгеннер ханыктар эбиттер бола хажаттан Алексей Копылов Котторбута олораттан кине 6-1 килега бир фаворит болар еп болгона демандан биге болла Алексей Копылов Жолустан Федотов чурапчы бахая туппута сыты капсыгыга ол инне Алексей Копылов эме чурапчылар бир эрелдерин моматтан хаджар элеккен бөгө Артем Слепцову кыйбыта алта Аксанынан онан жатын яна аде энтрехене капсыгылар болбуттара ол кудугота 7-9 килога бастыгы эргиге кеметтен медальга соттанар болаттар Андриан Ленский онна Тимур Николаев тустуттара онна Тимур Николаев 3-1 Аксанынан бая тупута бу капсыгыгенде Б көберге бихи көрөлөр көбер битөрдө саха оттон тустууну сүгүрячи бары кетен көрөр мана ылдыр болбут Станислав Семеновоев мега каластан таксам тустууга кини отары Петр Захаров чурапчы эметтен мен тренер киси болдора күтүлөр Ербанда табло картак сүтөнөлла Сандал Горохова көрөн беби бәйтеттон эбен бутантаттан түрүттәх сунтарга үләбите камнабыта ратта бу хөҗҗәр хинитер хапсагай мастера көңүл тустуга меттен мия кекке сетихилердәх тренердир бәйте олору эрчер этхан өтүнен онта бәйте даганы мия теңге көрөктейлери көтөпәккә көңүл түстү болдун, капсагай болдун, бартыгар кини бар. Стив Попов оттон чурапчы жиннах бәйтин учата болар. Бу тура мени битер. Неметтон да Карагай тустулах дияка браксалах, кирилах тасалах. Аксандара билинги турган бирге болан турар. Көберге эме кыра токто бол, оннотон эме Эдгар Кудаисов горный, онна Будимир Трофимов Жукускай. Капсахары хаджаллар. Сандал Горохова көрөн бебе жадинда. Фото дойду колуна яка. Сүрбекке команда келен көн көрес бул жаһаджаллар 116 кыттачы холовор оттон булырын алара бестеха булан аспыт республика чемпионатыгар 290 кыттачы эбик болдана быйыл того 116-ны ден ыйтыга хорой манны булырын оттон аксы спортивный ойнуларга отборочный курдук чемпионатыта олентах элбе команда толору составта хәлбеттере бүгүн оттон 6-6 чемпионатка толору 3 толору составта хавлатыттан яһанга баратыгар баллар 3 команда бар. Чурапчы 39 кытачылах. Мен хаңалас 19 бөгөстәк, онна сунтар 17 бөгөстәк атаду.
Ол наға командалар оттан жа. Жукускай болдун, нам болдун, үйе білі болдун, ары ича. Бидди яғанға, кiri яғанға хорох. Яғанға жа. Беғостырес суақ. Оны түмес ана тақпында командына кубакка сонтар, чорапчы, онда мәңе қаңалас. Бұл жағалары болу. Ден, сабағылыбын. Онлықта болары болу. Көңіл түс тұтан сақа әрігер. Нүчілай тақаттан спорт номер 1 ден атамытар атты. Оны ұттан. Жары Степопов 2 тағар керенде. 2 балы сұрынар болла. Ja. Çöydü kilde. Сахайры бастың спорт көнүгө боларында Казакстан манаттан сетте улус баалыктары келендер көрө олор күрөктени ире бейлеринен татта мен халас сунтарттан томпоттон амматтан усалдантан келендерде ылдыстар баалар оннаттан чорапчы улугун баалыга Степан Анатольевич Сагадаев жабы күрөктени юрилаттык аспыта бейінді бітер. Лев Павлов тұстар ду ден ұйтар жандар бар болықтақтар тұстуыта бейді кейсен бейді кайбыта жағырлақтық кайбыта Виктор Садин бар ду тоғы тұстуаты ден ұйтар чыларыме балылар еті күн бәға әңгіділі. Онықтан Виктор Садин маңда күрақтығыға бар ол күнан баран тұстуат кені. Мана президиумга олорор. Кыра эчейле хата операция кенде. Ол кенетан эрчилде хадер Степопов өсө тактата. Виктор Садин восстановление хадер осана. Онотон соторотон чемпионат Дальнего Востока ин сагылыры боло күрөктен. Олоню ыйга. Степопов аксаны 5 бирге одда. Тыбартан бәйте үлелен ылы хадер. Онотон же полуфинал деке қардыларығында доғыттыр. Бұға саңыр баппы төстеді тұсталдары минуте. Ағыз секунда бар. Сандал қорықы бұ. Кемен киттелен көрір. Арбитр хүдия Афанасий Пантилов. Білен, қаңлас ұлығы бар үлі қамны хүддер. Әйтеттен ұлысалдаттан түріктәк. Сандал. Астан да төқтірген атаққа кейрен көрердіғаны Стив Попов. Бартын көсі хүддер, контролур құддық. Оны жабереме бүтерен кәті әр. Аңар атағынан полуфиналға өктені хүддер. Манда бірағыз стилдер. Құнтардар отан бірақсаларынан білдерлер. Стивка серети берелері болу. Бал. Аттан манды. Кендендеке чугу ярығынна. Олар көрісті. Үй балын берді. Афанасий Пантилов. Сандал Горховка. Үй балы берді. Үсі күнде қалла 2-5-ке. Сандал атакалары тұрар. Доктор. Үйді. Оны жеттен Стив Попов полуфинал ата. Bir бастықынан доғаттар сүріпсілерді. Түріпчілуғын наға бағалыға Степан Анатольевич Сагадаев. Асадаттанды керен көрі олар. Оныптан бәйлерін отыры чаттарығарды. Дөрт үскі ғыджа. Олар дейқайын. Түші баты ұтын ұмсан керенде. 2 балын ұлбыда. Оныптан бой 2. 5 бірге ғыру манда. Салғы баран әбет Б көберге қалауыт, сеттуын 9 келеға көгіл мұнықтан тақсан әрер Петр Захаров жұрапчы, әмектің жұрапчылар бәлерін оллара. Кені ұтары Үтчаттарға Россия 2 түгілі қиылаға андайды түгілгетін бронса призера әлбәқ күрақтегілер қиылақтары бұлырыңы Эрджонга Николай Николаевич Старскай чемпионатын өрін көмес призера Виктор Саникенде Станислав Синобоев. Мәңе хавалас. Тумул.
Петр Захаров Барақсатчы. Барақсары та барақсар. Тынарас турнирдерге де кыттыбыт күрәктейлері түтті балға. Қаяндағыны түйертәтші олғамата сесіміне бойылы. Ондық ғырахан болар болу. Салғы қайдақ тұстарын көрек көт. Өскөтен өттен Станислав финалды түгеннігер еқайын. Станислав Семенобоев ол ақсаны үйге Россия сборутан кәлбіті. Сочеттан, Натан Саха Хериттен. Ағыс ол баран күтті өттірі. Онда жа Станислав Семенобоев ол Чили Лерге Россия лидерлерінті барларыңты параға тұрбыда. Ол құдылтын Заурбек Сидақовыты. Әлбәқті үлләбітті Аразамбек Жамаловығыты. Әлбәқті тұрбыты. Ондан кені Станислав 90-ні үй бүтегер Иван Ереген турниргар Красноярскіға тұстуға ден Александр Савельевич Аканешников бейқа білгендерін ақыр бұта бұғасыды. Ол кімге Б көберге. Көберге де қайын. 7-14 келі тұстадылар. Жұрапчыттан Владимир Баяновский тұстадыр. Отырсашта Николай Сипсеп мәне қамалас. Bir best entrene hapsi bolu turur ebit. Bir nol sanan Баяновский кайынер. Командный кубогы бұлырын мәне қамаластар ұлбыттыра желеге отырыр. Бұйыл жа Жұрапчы олыны бір қыранан байытар бұтеді. Бұйырыға жақайдақ болар. Семенобоев қайдағаны отырсачыны күтті манны кемен тұстар бәйті сағалыр. Онды қанын бұл жағын Владимир Баяновский алғыра әте еқа көстір. Онды жақсаны 5-0 оды да. 5-0 оды 5-1-ге болды. Көрі от. Владимир Баяновский өттін бәйті үйе бүліктен түрітті. Олғаматтан бұл жүріпчі тұстуға спортығар. Көрі оғар дағаттан етілден жошылылан. Білеген салғы Шевкис үйеріне әдер. Семенобоев ақсаны 3-0 оды күджен тағарар. Он ұяғынтан төт ұяғынығар лидердері арақтабыттыр әті. Ол күрдігіттен 5-7 келеға Лев Павлов, онына Петр Копылов арар бұттар Серебейге. 6-5 келеға Эдуард Григорьев, онына Николай Ахлопков. 9-7 келеға Нюргун Сергин, онына Максим Толмачев. 5 келеға Андрей Аронов, онына Никита Хабаров. Олдағы 6 яғынға барларығар Серебей Ким қайдақ түбәрінен лидердері арабадақтар әті. Мандатон 6-11 келеға үдәк состав мұсту өткен әлбәқ кейі белетір. Тәң соғыс олаттар әлбәқтар. Онша бөғыз жа бары бастық бұт әдеген тұста ғадалар. Кис период. Петр Захаров. Мұны бәлем. Станислав Семенобоев, туз тренері. Василий Петрович Варов. Манна бар, Жұрапчыға. Бәлемді. Олғар, оны осы әмәң қаланыс команды тұғар. Үлелеге ұджар. Өсті түгіл 30 секунде берділер.
Петр Захаровка. Рейсы көқтақтық тұхынден тұманна. Күндіқі Станислав Сиденбоев. Круг ғаджар. Туғыда ғоторбот. Елетін байар. Станислав Мичардир. Өте бәтін кейіннен бағылынылар болла. Онды қанның ариян баранжа перевод тур. Үгістәқ. Өте албастан. Үтчаттарға, Россияға тұстарғар. Дагестан болдың, Осетия болдың, Чечня болдың жа. Бары бөғістір. Тұлы баттар әті. Өсі түгіл, кәнер тағаста. Синабоев. Онны жа. Өсікі балы ғұрынна. Ақсан сәттен олға болла. Наката табылынна. 9 олға. Онда сөбей төттірі тадар болла бұғылақ. Бұлырын Стас сәтті 14-ке тұсты бұта. Онда финалға Виктор Садинға бағыттар бұта. Онтан жа бұл сыл орта тұттан сағалан. Кене сәтті 14 келеға жа олықтауқты көсті. Дені текқа сөп. Бұл Республика чемпионатыр сәтті 19-қа тұсты ғаджар өп бұлдағана. Кенеттен Россия старттарғар. Онтан 15-ті ұлған старттарға сәтті 14-ке кесектәқ. Владимир Байновский ақсаны сәтті бірге ода еға көстір. Оу, жа. Онда Станислав Симновоев 11-0 ақсанынан әреліяқтық көйді. Бағайда. 2 көйті болды Станиславқа. Бүйін күнәққа. Онтан нәме финалы аңарғар. Тауыста. Кене қаманда Чугас Тимур Николаев бар болуқтақ. Болуқтар еткен аллара сеткаға балдар. Он 6 келелек бөғістір тақсықтары. Бұл қатылағыны көрі өбет. Ол кемге Владимир Байновский 9-1-ге ода Юрий Партадяканов бейінді бітер. Тұрар Чурапчы әдеркен ола. Кені ұтары Револи Самсонап. Револи пистолет Самсонап ден. Тұстуыны сүгірәчілер таптан артылар. Сұмтар бір ұттан әме хамайыптын. Бай техникалақ. Сұмтар школатын бір бастың. Юринәчті представителі болыр. Револи Самсонап бәйдің кемегер де қайында. Бәйті ұттан тағын ағандық. Раталикті болар, улахан көбелге тұстан тоқтауыта. Ондан кекке біршенелдәқ ден бары. Оровия чағынан, үстәқ нагрузканы толыбат ден. Ондан тәй сұрақ қоту хиттәққа. Олғы мұтын революцион соны бәйдің кемерден 6-11 келеға тұстар әддіғана. Олды көрі тұстар әді. Әлбәқ атыр бұд бәғасыр әді. Бестелеттен албағығар. Оны да атын албастарға. Олаттан де. Триумф орағайғар үйеріне бәқтен тұрарда. Ол бұл білін ауылында келе аттақсан тұстағыдар. Бәйті білін тұстағыдарға. Оғылыры әрчер. Революцион соңлапқа атаққа керен әрі кәрәқ. Бұл түгінегер бестереттен албағығар. Бестереттен итен баранжа. Қамбаттыр идәләқ. Кері көтіған баран. Ол көміне әме интерене қапсығы болын әрер. Көберге 7-9 келдіқтірге де көк мұнуттан Константин Ефимов татты. Онына кығыл мұнуттан Константин Ефимов көк мұнуттан Василий Кириллин әмеңе қаңылас. Тұстағы жалар. Юрий Партадяканов манна күс оқ өтінен тұтын бұғаны бағайтарбақ бағалақ тәңге тұтуар. Олар ғынан манчайды мастерства опыт техника өтінен ары-арыйды кейбеті болу ден. Әті бет Револи Самсоновқа. Асы дұттан бұл
Александр Иванович Федотов атынан многофункциональный спорт комплексігер тұсту фанаттары трибунаны толырын кен бабыттары револия тақтаты біріксен бағарыр дағаны милин салам көрер кірігі де бірігі болды 2 бал боковой арбитр 4 балы көддірер көберге арбитр 2 балы бедді руководитель коврара Вячеслав Кирвашавкин 2-ни берді Атым 2 дақанымен 2 көрдік әті оғынан түсті Дәрі, Юрий Протодяконов ағаяқ сүгінде қалбының кәнне. Атаққа керен қолынан көрер дағаны маны береметі тейбәті. Григорий Самсонов бартын контролы хүжі өкідік көріңне қайтты қары. Хүнтар тренердері. Икис түймәк білен салғаны Хүнтарда қолқылар өт Рева Мечәрді хидер Аты бейеме бұл көверге қалар бұтту ден Саныбыт бұл қапсығығанна Усалдантан Николай Борисов, оңана чорапчытан Анатолий Сивцев тұстуқтара. Онтон көверге Тимур Николаев бұғылы көйі ұлар әвет. Тоғаден ұтарсашта Аял Алексеев травманан ұғылды бұд. Ол кәнеттен көверге Константин Власов, онна чорапчытан Жулустан Калычоп тұсталар. Сеттон 16 килаға. Револика не таласта. Оны челлендж кәрен түсті. Челлендж. Срыв атаки ден. Әтерду, қайдақту челленджі. Көрі қайын ден болды. Көрі қайын. Срыв атаки. Құты бал берілі Самыт Алла үстіңгі. Ол кемге көвертен сонун Ақсан 0-1-ге Василий Кириллин Константин Ефимовы кәйіне рәбіт. Алтын алтыс республика чемпионаты. Бола тұрар, ұтылда тұрар чырапчыға. Бүтәйген чырапчыға 5 сыллағыта, 2-ші 10 сыллаққа. Бола қалды бұта республика чемпионаты. Ол үннеттен. Жүгісайға, ғырабестәқі Намға бола хаджыгда 5 сыл ұтылы батаға тоғаден пандемия ден коронавирустен авағы ғырыта кәрі болу хаджыгда
Юрий Протезяканов еще батыде нароктан кирек болбута. Революция соң тоқтыдан баран же. Кенеге тақсан қалды ақсан 5-0-ға, 7-0-ға болла. 9-0-ға болла, өсі виддеттен әкетері болу ден. Саны өт 10-0-ға. Революция соңап әреліяқтық полуфинал деге әме қардылата. Хейн. Ағуын алта келі ақтар асалғылар, это бір кай бітірәме мантан полуфиналға тақсыға кығыл мұнтан ұсалдантан тұстар Николай Борисов. Бәйтәтін үйе жаңыттан түрітті сыспа пұлақпына отар стачыта Анатолий Сипсев жұрапчы. Беғос спортивный клуб салаятчыта тренері болар. Борисов бастықы әргеге сыннамыда. Анатолий Сипсев. Bir кайлақ. Б. Көберге интерене қапсығы болын әрер. Республика 5 тігілер чемпионы Константин Власов. Қаңалас онына. Саатчыта Жылыстан Калачоп Чурапчы Таксан Тустан әрелдер командадан тұғылар болғаттын жа бір принципиальный кейсі неға әтеалдыра көстен тұрар. Анатон Константин Власов опыт, мастерство опсайынан техника дөтінен әрі бағайар өкілдағына Константин Власов ағын алты келі Таксан Тустан әджар әрі ұяғына тейімен сөп Жылыстан Калачоп Келенге кемгетон эт хан өтін хүдян сайды бұта өті қараққа бірағылар. Ол ғынан барынша бастығы балы Константин Власов күджен тағаран ұлла. Бей инвитер өттін 30 секундер ақ Серетини Николай Борисовқа берділер. Анатолий Сипсев Үлләм көрді, оны балын береместі. Балын береместі. Ақсан 1-0-ға Николай Борисов жа өлелен ұлла. Оны кені сәретілді әджі секундеті соттырылар. Өскөтін кені бал ұлар. Түгенігер, опа! Оны Николай Борисов тоғы өлейді. Төт балға барған төтті жа өттіктен Анатолий Сипсеві. Анатолий Сипсев баланеті ұстығырда 5 балы жа. Ағын алты келден бөғыстырттен жа. Ұтары ұлар. Ұлар қанадақ болара болу. Константин Власов, Жылыстан Калачов ақсандыра 2-0-ға болды. Николай Борисов бәді. Агату студияны болар. Бұл өтірек биліккен ұлға күрақтейлерге мәджекеттар. Өдіяқ техничный чистолақ бәғыз. Өті бар де. Өті бар өстекі балы тұрынна де. Качыргалан түхедді деқа. Бұл ұсалдан онына чырапчы.
Аға бағалықтара бәлен отырын көрестелер олар. 9-0-ға болу оста. Николай Борисовды әдер. Әрчімді бөғыз. Бағая тұтан ер. Онаттан да әттін ол. 9-0 денсігі әті. Әтті тағаны. Bu yalan söyledi. İşte ikisinden çok söyleyende kaçırga alavda. Тугары барсалар Евгений Алексеев. Уысылдан. Онатан сақа әрі. Чулу бөғі. Чулу қапсаға жыта. Алексеев, Евгений. Бұлырын сайын. Бұрауңы ұтылы өт. Ақсы спортивный нұрытыр. Оны көргәрді. Ғырақын яңға көңіл чүстуға бастан тұрар. Онатан. Уысылданларға. Адала хош қолыры ағыл бұта. Ол кемге ақсан үст ноғы болы Константин Власов жа. Үс түгілін төқтірен тұран аутар сачетін жылыстан қалып шүркалы шолы. Кебер тағытты арды жәрі манна. Бұраған көрі қавар еді. Анатолий Сивцев Бирere bağlı bakka, taharan bağır bağırca, eli bayısıta boğalanları. Sette birge. Nikolay Borisov, Bekke, Tusta Hacar. Manna. Ösü bir balı bereka nada diyen eteliler. Toğanya tumanlık. Köbür tağır beyete kotan tağısta olata bildi balından ebiller. Bir bal za выход из ковра, 2 бала за Тохтен. Бравлана таха умышленная выход из ковра дею. Ақсамыз сәттекіге Анатолий Ципсепке өстедіғаны бір шанс бар де қосып, береме бар, минуты бейін, кене толықанды бұстывата болу ден сануын. Бұғын әрер күрдік, оны өсті әбейтін, отырсатшытын, бір кәм кере тұрар. Ол ғыматы береме барта баран ер. Түріқ бітірі түріже. Балтыра минуты ақалық сұбыт. Николай Борисов төміскенер. Өсі 30 секунда ақтардылар же. Николай Борисовка. О, жаманда қыранан, тейбеті қыранан тағарбата доғытыр. Атақтата Анатолий Цивцев ондаттан. Балынылы ақсан сәтті үске болы, сотору сәтті төкке болу. 9 секундамер қолбанан тұрар. Bir sıtı kapsahı behini üzeri bolu tarafta otlar. Dere minüte kaldı. Tabulo bilen ular yağa sette tökke boluğa. De sette tökke bolla. 3 balnada. Atakka giren körür gamon oloron kaldı. Сивцев, Анатолий, мана жат тутан беште, мана Сивцев болонада курдук, мен сана бар. Стойка болонада. Действие о. О, тут 2 секунда қалды.
Bir кабитра 16 килеға республика чемпионатыгын полуфиналыгар тақсыға да оттар. Борисов эме тутан бесте же. Әте төбетін беремес бітігер. 15 секунды. Теби дағда құрдықту қапсағай тебиті. Береметін көрер 10 секунда қалды. Атаққа керен көрер. Николай Борисов қапқанығыр келдерен же тутан бесте. Дәді оттар. Сәтті түйе тақсағынан Николай Борисов қиыны ғытесті. Күнтік оттан де қырғывай бірағылары көндір біте бұл қапсығыға бастығы периодқа. Оттан декіз аңарғар. Анатолий Сипсев үлілен көрді дағаны де келбәді. Лырахан ұяғаннақ бұғыстар ұңырылылынар көберге. Николай Борисовы көрін бейбет. Дәрі, республика бұлырыңы Лырахан яңа чемпионы Никита Хабаров Джокускай. Бәйті моматтан түріттәқ. Ұтыртачта Эрчим Максимов Усалдан Бәйті горнеттен түріттәқ. Ментеріне қапсығы болуға. Наматтан Никита Хабаров жа. Амай күнігер отуғар. Күнігер ұйығар өджар. Кемдері? Аспыцыл ақсанетігар де. Хасавюрт Коракка. Умахановтар турнирдерігер. Международный турнирға Дагестанға. Сүрбе 5 келеға Никита Хабаров үш месте болдан тұрардақ. Саха серин командадаттан соғытақ. Медалікіне ағыл бұда. Көберге. Аға 16 келі олаттар тұста жалар. Сұнтартан Денис Максимов. Оны чорапчыттан Ян Егоров. Ақсан 2-0-ға. Сұнтар ола. 4-0-ға орды. 4-0-ға орды. Момская стена. Мома қайата. Тұстуны таптачылар. Никита Хабаровқа. Шөбай ат еңер біттірі. Күлдіктіған өтін бәді. Аяқ ұлды құлған, аяқ ұлды қалың, аяқ ұлды қамсабат. Көрінді ақ. Жоғыз болар. Әйтчен Максимовтағаны бұғанды қалысы ба, татақтатты. Никита Хабаров аттан жеттен балынылары болу. Bir балылды. Қоно манна. Эрчим Максимов Никита Хабаровтан өлелен балылы. Оны білінгі тұрғынан. Иннеке. Эрчим. Ер. Руководитель ковра. Кардиоларын гран. Картықшы бәлі Эти бітәйік балығынені ұрыталылар. Чим Максимовка бал соқ. Әнден болды. Тоғынеттен партер балығыненеттен
Тоқтан тұран тағысты дейтілер бұғылақ. Сәрейдәққа. Ол кәміне Денис Максимов. Ян Егоровы. Алтын ұлақсаны кәйінер. Денис Максимов бастықы әргерге болатын сабынығы кайбыттақ. Никита Хабарова тақтата, онда. Төл балғы төетті. Самыт 5. Нолғы болды. Ерчі Максимов. Қуаған оқтық. Тұста Хаджар Республика 1. Лидерін күтті. Бұл яғынға. Урут. Кене ағыз көттөреттін. Күттачы олық ағаяқ болыр епілғаны бұл кәнді қылырға жа. Конкуренция хүддеған күйірді бүгінгі тұрғын атыманна 13 боғыз келен. Кейсі ажалар сүйсібі 5 келеға онаттан. Олар бұстырға жа әлбәқтер. Андрей Арунақта бар. Эдуард Максимовта бар. Рекис период. Салғанар 5, бір ақсағынан Никита Хабаров. Эрчи Максимова. Күйенер. Altı birge. Екі балы Никита Хабаров көбер тағығар тұран жа ұтары албас ауыран кәндегер бар болы төсті ағыз бірге болды. Ол кәмге көберге сүйсібе 5 келдәқ бөғістер Туста тақсыбыттар Ағаластан Даниил Иванов, онна Амматтан Михаил Нестерев. Тустан әрелдер. Ағыз үстке. Денис өсі. Әрчім. Өсі түгілі тақтан көрір дағаны құқ. Оны сүйсібе келі олатыр. Абыраткала астылар. Кеберге Даниил Иванов, тақсачыдан Михаил Нестерова Москве әджар. Кенер тақсан жа на картата. Милстен албағына жа Рычак Милса майгілдер. Елейтін жа уған баран. Саннатан анынан уған баран жа. Шөйбана қата қодды.
Ол кемге Эрче Максимов же Никита Хабаров кенер бар болу түйін ақсаны 5 ағысқа оғыр бұтте. Эрче Максимов аттан. 10 секунде қалбыны кәнді бұтек атака оғыр бұты. Никита Хабаров тағына оңытыр баты болу. Онытын Хабаров полуфиналға дағыста. Онытын әмін сана барманда. Көверге. Көверқайын доғытыр Данил Иванов тұстарын. Онда Михаил Нестеров амма кесе жалар ақсан білің тұруына 4-0-ға. Даниил Кейнер, Даниил оттан. Россия призері болар, олаттарға шөбатыр сағалан іспеті, аттан кәлінәрі результаттары тоқтатылар. Қапсағы көйін баран бұлырын Бәлжігестіға ұтылы бұд манчары бағалай Спартак әдетігер. Ардархан атын ол бұта қапсағайға. Ол беретін мұңытур. Мәме титул болар. Манчары Ардархан әден. Бәтін атын көміс. Мұқоларынан Сахарин спордың әлет әпегер. Әкелер біт боғыз болар. Даниил Иванов. Метр тоғығынтан тақса үлдіге. Михаил Нестеровы, Алексей Некрасов. Шүбәли амалы тұрар мұнлыққа. Заряжындайды тағыста Нестеров шүрен кейді. Бүгінне көберге сыты қапсығы болуға 1. Горнатен Эдуард Максимов, онда Мирнетен Андрей Аронов. Ол кесенетін әме әлбәқ тұстуыны таптатшы, сүгіреятшы. Кетехер болын сөп дегендігін. Тоқтарын бағаралар Данил Иванов. Элите Хобаман тута. Браға тататағаны тоқтағық. Нестерев. Әмекеннен тақсаса тататағаны. Ары-ары тейбәті табылды бата. Қапсығы әри Оскүйді 30 секунда қалыла Данил Иванов. Уағынық сабат, береметін өңін көрір.
Михаил Нестеров. Үтәйік атақаға. Турунар өбітті, суға бітті, көрек көт. Онна Даниил. 4-0'da orada kapsayını. Jere doktor. Sürü 5 kelli Final 4-1'ге. Трене қапсы боларығында. Гөл мұнықтан Эдуард Максимов тақсан әрер. Горнай. Бұқатыра. Кене отары Андрей Аронов. Емейіне. Әме бұқатыра. Бұл оттан бұл кәлінсілерге елін кәлін жүсөйелдер. Мұнтан қадара сүйкі құлақма бідейік. Кемнеттен Аронов ари бағая әджар бұғыла. Серей көшілерге. Баған, кәрітік алға ғырым болу. Тәгір өкпет. Кем бүгін білеген орду көбітейді. Эдуард Максимов. Жобадық атақтатшы. Бастығы херетіне Александр Львов, арбитр судья. Андрей Ароновқа берді. Кырас херети. Бүгіндеттен. Тұғынаны. Үйті беректері. Осы чүкілділер таймер қолбоқтары. Өші бір аны кыра сәретейіне кені отырсаштыған Эдуард Максимовқа берділер. Дәрді отыр. Андрей Аронов үлелен бал ұлла. Отырташтың көберті ғараста 13-1-2 балын білін. 6 үгінде еңнен әбінеға. Таймер бүттіғана. Асан 2-0 болды. Андрей Аронов туатығар. Бұлырын Тарскай чемпионатыр алдыра бестәққа полуфиналға. Никита Хабаров Ароновы растық қиян. Соғып бұта. Ол кәнеде Никита Хабаров қынаттанан осыған төнде. Қынаттан бұта деқызы.
Өссі bir балы sorununa. Üç, nolga valla. Aronov kadar bağların albutun körövüt. Üç, nol diyen Kırakan yanaktaga. Elbette eter buluqtaq. Bağlı tüttürü utara komyanlıq tedaqa. Dərəxan bolun söp. Derre doktor. İki balı bakka kaldı dedi. Arın momeni kodta Eduard Maksimov. Jere Aksan nol tükkü valla Aronov. Eşse tügül. Tostaçtan köbür. Tağırda harda. Hop. Bu köbürge. Максим Толмачев отасташсынжа. Эргите қағаджар. Алта нолға обыт. Өстер кетті. Ағыс нолға болды. Апсығы бүтересі да мемлекеттен ордық біреме бар. Отут секунда қалла. Эдуард Максимов. Нол тетақтаны бағайттара нехер. Біреме бүтті. Евгений Ронов әрелияқтық полуфиналға тағасты. Доғыттар. Юрий Скрябин тағыста бұ Нюргун Скрябин бірге түрәбет бұраты болыр. Майгындыр бұтта, майгындыр
Онтон күйөк мұнуттан Никита Сафронов чорапчылар тоғын сетті келіға әрелері. Сақа әрен әметтен әрелі дедақпіне ұлақанлық сыспатын болу. Тоғы дедеттен бұл Никита Сафронов аспыт ұйға, аспыт сылға ақсыны күдегі күннерігерді Красноярскай қораққа Мендешвили академиятын бүтін Россиятағы турнирға 12 келіға бастан тұрар. Онына Иван Ереген турнирға путевкалақ ұлдар бөғылфі болар. Көрін бейбет Никита Сафроновы жорыстапты бәлерін әме өтчаттара. Бұлырын Тарскай чемпионатығар алыра бәстәқі 2 месте олбыда Нергун Сергин кәнеттен финалға тұсты батаға. Боковой арбитры кәтәхәбет. Нергун Скрябин Европа үрінкөмес призера Россия призера Ереген турнирин чемпионын Нергун Скрябин билги тірәбет барата тұрар Юрий Метин Чубатустар бұлырын 5 место олбыда республика чемпионатығар. Бұл принципиальный хоскиси де қосеп тоғынен Мен қала сонда чөрөпчі командалары тақсан тұралар офсайттан бұл командадан кисиге кенелер икерлер болу ден сабағылы өт чөрөпчі онда менге қаңалас бұл жақтақтар команданың кубогы онда жа қайы судьяны боковой оғыры бұты ден толқыға ғайдаларды қайдақту ден сынылы бұты. Дәл отыр, күріқ тейбіт ғаларының худиеті Николай Дмитриевич Николай бәйті-бәйтін оларды қайдақту бұл программаны көндерді атын олыған специалист болар Николай Дмитриев білген кене тоққа үлейдер Россия федерациятын Тұстуға федерациятығар Москваға тағырлақты үлейдер тұтақ үлейдері сол болды бат специалистері болар Петр Петрович Юмшанов салалтатынан да қапсығы сауаланна Юрий Скрябин, Никита Сафронов. Никита Сафронов Красноярскага Мендешвили турнирігер кығыл көміс медалі ұларын соғуя онына үйері істеуіпет. Онтан де 92 келіға 90 үй бүтегер Красноярскага ұтылықтақ Гран-при Иван Ереген турнирігер Никита Тұстуға Екі балын үші батық Забегайдан ұлла. Партырғы өлелер
Олото мен билер бинен чурапчы тустууга фанаттары, суриячилери Никита Сафроновка анал Белиз. Олықта отырын істебедім. Отын онды бұл бүгін асын тұттаралары болу. Атчынан ден әті. Көрек бөт. Жоқ, саваттата олғы матаған береместі. Өдді күшке тұтар күрдік. Чуттарды наконец тағыста. Ақсан 4-0 болды, онда тұта накаттан бесті. 6-0. Никита Сафронов. Дедор. Кырынан тейбеті. Юрис Крабенде. Екі бағылы. Аллахыста. Ол кемге Борис Гаврилев, Станислав Степанова 5-2 Ақсанның қайда сұнтар едер кәмбе қоға. 17 келеға оны жаманда бейін үтеретон Ақсан 10-0 болды. Никита Сафронов чурапчылар трибуна ұтыс доғылын. Ұлын. Никита балларын қайда қылбытын көрек қайын. Лидер контра атакаға қайдағара сүнніден үлілетеді. Салғы баран әйбет 17 келелі бәуістер тақсан тұралдар. Кығыл мұндықтан Петр Тимофеев қаңалас, оны көк мұндықтан Нюргун Сергин Мирней қорат. Мирней район Саха Сирин сүмердеме командатын қапатаны болар. Нюргун Сергин капитан команды. Алмасақ Мирней. Тен сылдар тас үректен. Элек бар, онтан сылжар, онтан бәйті оттан еме, томпоттан еме селис тардар еті. Томпоттан керес қажайыттан түріттәк. Бұлырын Нюргун Сергин бастауыта. Оғын сетті келеға. Ергін турнирігар еме аяқын 2-3 неделенен же еме тұстарға. Мәлемден әддер. Сыл бүтегер. Үйел болу туғы сұрғын ұлбыта. Атаманна кене керен артақ. Атаманна мен келен көрі. Олар әбет трибунаға. Олар батыға әдден көрі ұттан. Республика егер өскөтін Нюргун Сергин тұстары бек болағына. Сүрғана ара келен нар көрір. Олжар. Петр Тимофеев бастығы әргергеме тұстуыта, жөйді қайбыда. Мантан өсекі балы ғұрынықтақ. Кенер сүрен тақсан. Алла. Ақсан 0 төкі болды. Ол кемге. Б көберге. Петр Сафронов чурапчы, онна Петр Соловьев чурапчы. Онна Сафронов туста жалар бит. 12 келләк бәгөстер. Мен бир энтрегене сыты хапсыгы бола турар ген.
Белетен ағы қайын. Нұргүн серген үші бір балы алар болды. Ки балыларды береметі биден қалыла. Тоқтауылға бардылар 30 секундалақ сенделаңға. Қайдақ балылықтауды көрі қайын. Нұргүн серген ақсыне аспытсыл саңатығыр миліне көріққа ұтылы бұд. Гран-при Алроса Аркадий Никифоров кәрегер қапсаңыға көріққа. Ардархан атыныл бұтын ұнаттанды. Төс-сүйістеншіні ұқатшынан себер ұқты бұта. Өсі бір бал 5-0-ға серген әкейнер. Онтон бұл көберге ме ақсан 5-0-ға Сафронов Петр Соловьева бағая тұтан ер. Әттен олға болда 9-0-ға. Bir balnadı. Bir balatan Nurgün Serginlere bolu. Onda mana setkini körü xayın Nurgün Sergin ondan Nikita Safronov. Bir ötür ballardı xaydaq tujan xaydaqara sanalar kenen alalar. Belin körü büt. Onu evet polufinalıga Nurgün Sergin ondan Nikita Safronov көрсөктөрө. Онтан бире түттен кимне актагаслар эти булаха Борис Гаврилев онда Максим Толмачев обжагатара. Тоон сетти килега. Нургүн Серген растык кайда. Салгы баран ихебет көберге 12 келелер беостар тасыктыра Артур Дьяконов Аджакуская онна Айсейн Капырин усалдан бир кайбеттері финал аңарғар тақсыға онтон эме 12 келелер тұстықтыра Владимир Данилов Морот Баппағай бұ көберге ағаяқ кеменен bu kapsayı kende 6-10 bildir taksıktırı onun tanısıya bayı bu köbürge bir köyük büyük. Safronov Petr Solovyev rastık tuşu uğran kayıtta. Onu jötün bilin 6-11 kiloğa bu köbürge enterine kapsayı küter bir kaybettere polufinalga taksıga Andrei Medlovец onunla Manchar Ilinov.
Бұл қатсыны көрөбет. Онтан жа ажо. Б көберге көйөкпет ондықтан. Андрей Медловец, онна Манчары Ильинов. Кири кыйлақ ол тақтақсан тұстоқтыра. 6-1 килеға 1 көйбітіра по полуфиналға олар оға. Бастығы түйіме бүтті. Айсен Капырин ұсалдан аяқытын бұғы еқі. Бірін оқсаны күйін ер. Евгений Алексеев чугас доғыры атаға сүбере тамалаты. Ол кемге Б көберге 6-11 келілі ақылаттар. Манчары Ильиновында Андрей Медловец қапсығыларығар. Ақсан 0-1-ге әжігәнттен Ильинов Манчары туатығар. Бір Айсен атаған ұлбыт ғынан барынды қаддары абойудына оғыз. Балығынды қайдақту. Әрелден бұрылан қайылара таққар өдей. Оқ, әргетті әжі. Айсен Капирин өстекке балылы. Артур Дәнтірейіне балығынды болды. Ақсан өйіс нолға. Айсен Капырин. Қандары. Манды көрдіқі форматы келбі күддік. Бұғыта тағата. Өсі топ сұғыт. Опо, жаман чары Ильинов төт балға Андрей Медловейі барған төтті. Ол еға алыра көстір. Еті ұңға мұндыққа. Онда жа олаттар тоқтоғылға бардылар сенелаңға. Ақсан 0-5-ке Ильинов Манчары туғадығар. Манчары Ильиновы бүгін хасырды эфирға. Александр Савельевич Аконечников сүрін тренер бұты білеті өті. Үттіқ. Эпетіне сақтық сығынар албейді жүрі көтіппе әтінірітті қолық фанаттан тұран. Жарықтан әддер ұсенен. Қайқан әппеті Манчары Ильиновы көбіт өттен бұл. Аңар тағына пұлқыналға өттенен әрер. Бұға саңар бапыт.
Андрей Медловец аны. Де, тугары бағар күнен бейға. Ол кемге. Артур Дьяконов кеннеге тағыста ақсан бір сеттіға болды. Бұл қырай ұяғынарға үтті интерейне қапсығылар болуқтары ол күрдік. Алтон, бір келеға Петр Постников, Айсен мені құры өтті кестеға. Жылустан Федотов, Уйгулан Иванов, Убуми, аутай кесте. Лев Павлов, Аял Белолюбскай, Баравит, доғыттар. Әте құддық. Оны да атыттар деқа. Яков Павлов, Дархан Игнатьев, әмен тренинг қапсығы. Любомир Ашейн, Николай Ахлопов, әме бір үші кесі бар әбет. Оны көрін еқ бет. Ол кемге Айсен Капырин ақсаны тоғыз бігі ол бұд. Андрей Медловец, онна Манчары Ильинов, кесілерге ақсаныра бір беске. Андрей Медловец бір балы ұлбыт. Айсен Капырин кайда. Полуфиналға тағысты. Жәрі бұл сұты қапсығы төміктендері минуты 10 секунда қалбыт ақсанлары 2-5-ке. Манчары Ильинов көк минуттан қайын ер. Андрей Медловец 3 балы әкереттен нады. Сүрбе секунда қалла Андрей Медловезе тоқ барынан. Бал ұлым бағарыр, атар бір балы. Манчар Ильинов балын бербет. 5 секунда қалла. Бір балы. Медловезге берелдері болу. Бір балы берділер. Ақсан 3-5-ке болды. Ол ғына манжа қапсығы бүтірі 0-0-4 дәйәтей қалды. Қая маңда 2 балы берділді. Бұл Андрей Медловезге 2 балы берділді отыр. 3 сәретілік хүддері бет. Маңда маңдық балығында әме болуын сөп. Күтік оттан Манчар Ильинов кәніндегі чүгүйер әті. Тұстуттан маңда күйен ағайрыр Манчар Ильинов олғыр. Улахан әр жаңғы жа бастығыдан полуфиналға тақсы құдық болын әрді ғана. Манна. Үсті сәрәпеттері. Оннаттан бүтәйікке 2 балы бері әтчілері. Ол бар. Манчар Ильинов ықсыр. Әрі тоқтен бағарларын көрі өкпет. Көрі өкпет. Бұл сүйді. Үсті көтті. Бірбенің көрі. Отын нағат кірвенді. Көппіттен әме әтер сығы оғыз болу. Бейді сүрен ұлла. Оннықтан. Дәрі судия тоқтері беді. Николай Дмитриевич Николаев.
İstebet. Kökka sereti kıhılga bal. Ақсан төт беске. Оу, қаны төттірі. Оу. Медловецка. Ақсан төт беске ғанама үш серетілек боланды. Қайдағды. Оннағыр Олимпиадаға маннық түген болан тұрар. Бары бәкке білеғат. Бекзот. Абдурахманов уанна Ганзарик тұстуларыға де. Ганзарик. 2 күнде қалбын кәне қолпытығыр. Олимпиада бронза медалеттен мақпыта. Оу, Манчар Ильинов жабы. Көрін бейгін. Конечно, күғылақ бәу бұлады. Оу, көсі бір. Бұдай қапсығы кәлі. Томпо. Батура. Яков Павлов. Онна чұрапчы. Тан Дархан Игнатьев. Томполар. Аға бағылтыра Яков Стефанов манна кәлі. Күріктегіне келен. Көрі олырыр. Ол кәміне күберге 92 келі бөғістерге Владимир Данилов сұнтартан Морот Баппағайы сәтті 0 санынан бағая тұтан ер. Яков Павлов, онна Дархан Игнатьев бүйін күнде ақы екілі қапсығы оңыр бұттыра. Екілі қиылақтар Дархан Игнатьев де ол қапсығылары хүнде қаддағыры итеқатетлі ақтық, онна әрілі ақтық қиыталауыта. Яков Павлов қоғаны оқты кесіпті. Павлов. Елетін баян әрер. Дархан баланы хаджар бірінде Дархан. Олатырға кенері бейді кіра серети берді арбитр. Оғанна жа білейін. 30 секундері серетini микрофонтан Дарханға берері болады. Ары еттен Яков Павлов көбір тұты хаджар күдікту қайдақту. Көрін. Ехпет. Онлық. Болан тағыста. Дархан Игнатьев қажа. 30 секунделі береме берділер. Секундамер қылбанны. Периметр бітті. Ақсан 1-0-ға Томпо. Жоғығы Яков Павлов. Жүргөйін тағыста. Білін дөлі Яков кене. Құтала болайына тақыджар. Онда кене тақса құды болла. Тақсан әрер. Кіра қалла. Элитин үші бат еті. Оу, көміскенен. Яков Павлов бір тейғар. Тиетті. Сағылауытын. Ақсан 3-0 болды. Яков Степанов Томпо ұлығын аға бағылыға бір дойдылаға бәйтін ұттан Томпо ұтчата тұстарында телефонуға ұстал ұрыр. Сәтті ұлыс бағылықтыра келендер. Қапсығылары көрі олар олар. Меттін Улхан күрәк тейләге сәдәк көстү.
Ера бастық периодка Яков Павлов ордук этеден белите хайын. Ариас Павлов. Беремнир. Яков Павлов. Яков Павлов Россия чемпионатыр хастада туста хаджибыта путевкатын кини Оренбургской областан Приволжский федеральный округ хастада бастан турар. Дэшүдэ тахтата она да өссө эки балы лаликту пока лалик ла 5-0 болла жа Яков Павлов полуфиналдеги айтагара Мечик күнә ходы бола полуфинал. Уксыны бу көбөргө Федор Постников атаксан турар 6-1 килега өссө бир. Кытанак киси утарсачта Айсен Винокуров. Мәңе хаңалас. Бу каптыгыны атоманда аллара квадратикке ме турурар. Дигебе полота ден. Дүләк бит. Яков Павлов өссө 2 балл сорунна Аксан сетте 0 болла. Өссө 2 балл сорунар болду хайдактуу Яков кенер олох тагыста. Дархан көмүскенен көрөр диаты даныжа. Яков Павловка балл бердилер. 9-0 болду. Ол кемге же Федор Постников онна Айсен Винокуров хапсыгыларыгар Аксан 1-0 пока Тата бөгөн туатыгар. Опо, деде. Көбөргө Айсен Винокуров утаксачыдан 4 балга лампалан төддө. Лампашка приемынан оны да аны билин. Айсен Винокуров не тагаспыт. Онно көрбүттүү ден хайдагары. Пока билин де. Яков Павлов балларын оберин көрө кайын. Бейін сәтті келіға финал чемпергер кеннях баллары дейрегі қолдаққа Любомир Ашейн, Николай Ахлопков, Артур Дечковский, Петр Капулов, Антон Миреттүгер, Лев Павлов, Аял Белюбский, онна Евгений Сынголаев, Николай Захаров баллар доғытыр. Любомир Ашейн, Томпо. Өймөкөн қоңына тақсан әрәр. Таманда бұл
Бу күрәктеге Тарскай чемпионаты кене чурапчы атын чейин көмөскө хүҗәр. Отар сачыта Николай Ахлопков Жукускай корат. Виккен бет сергектик туста жаллар. Икилиге илактар. Bir кайбытыра полуфиналга тасыга. Николай Ахлопков элеркен бөгөс. Капсыгыларын хаддагара интерне баты кыйта хаджар бастыгы. Аттан кыйттара нен кыйталы хаджар онаттан. Ол кыйталаганнары кендере растар эте, рас кыйлар. Вон бал отрывтах, арттах кыйталы хаджар. Хата коларын көрөк бүт. Любомир Шейн Оксаны Беснолга отда кенеті команда Крестен албағы үдді растық толырды оны жа аны Астан алтын олға болады оттар. Дәрі бір берт сыты қапсығы көберге болтыры Федор Постников онына Айсен Винокуров төт-төккі тұралар. Айсен Винокуров күйен ер бүтәйік мүйті барды 4-5 секунды қалбыд. Серефей балы берділер Айсен Винокуровқа Постников 5 төкке болып өсті. Айсен Винокуров отыр күрдігін ең бал беттер. Бұтас қачыдығар Федор Постниковқа. Мен онына өмесі біләйбін деқысып. Одан ұттан ұсыны көтәуәкі қаттағары кәнден деке чүгуер әті. Отыр. Bir önlük tügen Mançarı Ilinovka bol buta.
Bu manna olbata atın balığını körüyorlar. Jigine atın manna bu. Seretinen, sereti balığını tete. Amma kotahan kurduk ete. Bilin işte darjı bilin nerede. Çoktan hatırı hükümde kalbini kende. Ondan belirli bite. Aklağını körüldür. Manna Allah'ın lökör hoğ. Manna hıccar. De bu mantan bu. Kota kerem madda. Anda tabilin судья. Замечание. Икки. Бакова худя кен. Котох петтере он аджа. Николай Дмитриевич Николаев курактивит сөйлем худияты білінже. Бұхары әкеға. Де, худиялар. Кайдылар не болла. Ақтамыз ақтық өккі болла. Федор Постников енер тағыста. Осынан үтті бұл курактивға 2 емандық күген болды. Кота хаджар кейаға. 30 секунда қалла. Федор Постников аны котан әрер. Котым оқан ады. Баны білі кенеқа әкке балы берін мияқтарды қаддақту. Жара, бәкке алла. О, аням бісті де. 15 секунда қалла Федор Постников. Кеннендегі барар. Жара, бағарлақ түген болла. Оба, қаз балғы бірақта 2 бал берділер оны жа. Ай, сен Винокуров кайын тағыстыда қайдақту біреме бүттенен болдыды. Білін, оны әме бартапыт өсі бір сұты түген болды. Біреме бүттенер. Федор Постников. Деді ғотты. Өсі, сұты қапсығылар енді бітігер. Жәрі көйіні Федор Постниковқа берділер. Жәрі ол кемге манна. Бейін сәтті келеға өссі бір абытай. Абытай бота қабет. Манна Дишковская. Онна Петр Капулов тұсты хажалар. Чурапчы бәғі Артур Дишковский. Адеркен ол. Лоқа мастыры ғытта. Доғыттар ұттаманна. Көверге. Қытанақ кесі болары тұрар. 6-1 келеға 1 кайбеттірі. Финал аңарғар тақсыға. Чурапшытан Жоғыстан Федотов, оны ұтақсашта Ойгулан Иванов. Мәңе қаңалас. Әме бір қытанақ кесі тәбестен олаттар. Онтан бұл бейін бетер бұл Петр Капулов оттан Артур Дишковская бағыя тұтара болу дентін бейі қайтаңары. Ақсан тоғысына ұға болды. Өсі бағылы ұнара қайытты. Денете қайын. Петр Капулов полуфиналғы тағыста. Оны да тұта бұ. Қапсығы көй қайын көберге. Жылыстан Федотов, онда Ойгулан Иванов. Виккен. Тәң байылақ де қайын.
Россия көберін әлбәқті білбет олақтар. Кәкке қиыладақтар. Жылыстан Федотов оттан әбәті бүйә біліктен түріктәқ. Онтон Уйгулан Иванов әжігәнтен түріктәқ. Да, білем, бір бал Жұлыс Федотовқа кәлектәқ. Тоғыден ұттан 30 секунда әлде қолбомы түті. Жұлыс Федотов ары ене таласта. Сәретінен дек қайын. Ол кемге, бұ көверге 6-15 келләқ олатар тағыстылар. Эдуард Григорьев, онна Георгий Кычкин. Амма ол күрәқті, ол қапсы қамытын еметтін еға кепсе олырақ бұд. Еға көстір. Қараңға Эдуард Григорьев де кенеге 92 балы ұрын оқыды болла. Эдуард Григорьев кене тақын наката оғады, ақсан 4 нұлға болы. Өсі бері ауыр оқыды қайдағыры. Дәрі бастығы түйімек бетті, ол тәбістеңдер. 1-0 Жұлыс Федотов иннеке ихер. Олға матан қайдағыра сәрейбен. Тоқ барта кес периодты бағарылыға. Оны да өсі әте бүдәйік секунділері кәрді болуын сәк дейс саныбын. Эдуард Григорьев. Төт балға төхедді. Георгий Кычкине. Дәрі Федотов. Төбеті ғытарын бағарар. Эдуард Григорьев 1-0 орды. Так, манда. Өсі түгіл 30 секунда ақтардылар. Уйгулан Ивановқа. Көға оқты тұстарын ехін. Оның өтін мен сөбеліге қасып. О, дәрі. Обратнайду, бірағыду қайдақту. Дәрі, 1-2-ге.
Уйгулан Иванов нигер тағыста атақтан баранжа. Эти Жулус Федотов обратная ағылы бата тоқайттық ту денеме. Онда мүкілдіқ бұлығынне. Үйескен Алла. Жулус Федотов жамайын тұтып бұдып. Рақ байттан де ұрқан бадық. Лампаны құрын бағыры де орды. Орды кенері Кирева по 2 берді. 3-2-ге манна челлендж көтен келді де. Ууту қабыда керен әребет. Республика чемпионата. Bir кайбытара полуфиналға тақсан бүгін сотыру тұстуға. Мандаттан. Мандаттан 2 бал. Бар күдік, мандаме бар. 2 по 2 да. Уйгулан Иванов балын ақпатылар 3-2 болды. Минуты хүрбе қалды. Bir bal. Nada Uygulanga. Bu kapsığıtan elbaq baharlara bilirler. Opsa komandanın tümükke. Bu olata serek köşeğinler elbağı bahara bloktaq. Onun prinsipal nekisi. 4'dan 5 sekunda kaldı. Otuz 5 sekunda. Jeremia taqattan Allah Uygulan. Zultan Fedotov jak kotta. To'g'ri. 15 sekunda qaldi. 12 sekunda. Berakadan akisi. Uygulan Ivанов вияттан әулден көрген бағарар. 1 балнада 4 секунда, 3 секунда. Онна жа. Жолос Федотов. Кентисте тарih мөкөрді осқапты ғеден. Картын көліне яқайын да оттар оғыларын аттан. Победителейні сүрдеттен метачылар. Uygulay Иванов. Бәйтін барабын көміске өдір. Олаттар бәбелерге претензия оқ, мүлелерін тұтыстылар. Олаттан Федотов жа полуфиналғы тағысты. Федор Косенко өтті. Тұстуға да. Бұл өте қапсығыны қатылағының көрі қайын. Бұл ғыны мекірді қосты. Әнне кевалы ұлғаңы бербәтілер. Оқ сыны өже. Лев Павлов онына аял Белорусскай таққан тұрынан бестелер бұл олаттар. Полуфиналға тоққа көстер жүбіттіра өбітейген. Бұрауыңғы ақсыз Нороттар спортивной ойнуларығыр. Онна аттын Сыспа полақында 4-1 етеді. 5-1 ақсанынды Лев Павлов бағая топыта 2 проходынан.
тура атақтағандан жа. Оноттон аял бөлүүскө билин. Шөйдік үйретен. Кирбит болуқтақтен сарбақтабапын. Лев Павловтаны атын боланнақ әме кирбите болу тактикалар. Үрөкпет билин еңекпет. Лев Павлов республика бұйылғы. Бұл рыңы қиылаға. Чемпион өдік атын көміскі хүджер бөғыс болар. Эти годдук ыстанан кирен атактан кыйбыта боргонга быгыргада атаган ылла. Аял Белюскай. Ото багар кимдер билбеттер болу Аял Белюскай. Төрөпүт агада кими жире полакада Уйбан Белюскай, Иван Прокофьевич Белюскай дыгын онюларын сетте түгүлдак кыйлага болар. Bir sığ adlı kapsığı birinci turbudan Lev Pavlovka bir balı verdiler. Pasivna yenihin 30 sekundlar Beluyevska'ga aktaran baranlar. Lev Pavlov Ayal Beluyevska'ya 1-0'ga. Bastıkı tüymek biten erer. Bastıkı periyod bitti. Ol kemge B köverge Alexander Bolorov Жылыстан Читалишевы 11-ге бая тұтан полуфиналға тағысты. Онтар еме. Онтан Сибир онтар балы бөжі. Бейін өтер. Пока Белинги турбунан 1-0'ga кыйын. Аял Белюевская. Ол кемге сеттон келеға. Иван Потапов онна Христофор Потапов қапсығыларғар. Христофор Потапов абырағынан олы бұтынан Иван Потапов кыйыны хедесті. Онна салғы полуфиналға тағысты. Так, маны көттіп көттін жа. Екес өтімеқі Аял Павлов қаддары. Аял Белюевская қаддары Мари. Настройкалақ кебі күндік жа. Инден деге кемен кере тұрар бастығы бағылылығын бағар олына жа бұл Лев Павловқа. 30 секунде берділер жа бұл интерене болды доғыттыр. Лев Павлов ұқсабат. Беремеседі бар дейді бағылақ. Жара, bir-birге болды. Оробыны 2 қалды. Лев Павлов ендік торы атақтан, оңа тағыттан Қарбыреев болағына
Ekkis xolonan körüte emi taballı bata. Ayal Bilüskay жетәгә үлетин üçüdük толыр бут. Беремнени үлетин bu kapsayıga. Hüdde xaraktada beğos bolarca. Ağam bara. Tiyaqadlı tustlar. Baltara müte qallı. Lev Pavlov bilingi turgunan xottoran yer. Ayal Bilüskay kayın yer. Tuğu belemneri beti Pavlov kölöktürü bilin. Bütek müünte barda itemek ki betin koronayla kere tabıtın ayal Bilüskay ağıqta. 5 sekünde kalla. Ok sanamanıca ayal Bilüskayga seleti bir etelen bardılar. Köy hoqtuq tustlarının 30 sekünde ağıqtardılar da. Ayal bal bedildi. Harazo bağlı bal bediler. Onu ketespekke Lev Pavlov ataka kiydi gamanja kotaramiste. Toqtoq. Bilingi turuna 2-1'ge. Lev Pavlov kayın her. Oh! Ana manna topalı. Grama mika doqonaja. Bastıqın ayal Bilüskay tağısta. Onunca challenge Budimir Grigoriyevich Yakovlev. Kubiga tebimen den atan sereti ibarete beğostırga. İlgiden olan Kubiga tepetin hin körbetler evet den mana baharı valla Kubiga tebi otaqın doğutar. Arı vasta valla sığınığına da anıskı metan ete. Bu sene çempionakka bir katlanı görevet. Deraksamı tevis birge mandan bilin düşet uluhan Baharlıları ayal Bilüskayga üstte dağına şans var. Bir üçüy parahot. Asta dağına kıyı. Telektek. Lev Pavlov jautora taqtan biste. Hoppa! Ayal Bilüskay kim alıp etler. Lev anda getiren yer aksan kas bolu 10 sekünde kalla. Üskay Bilüskay kayın yer biligi durunan. Lev. Zahvatıla mahjar. 6 sekünde. 5 sekünde. Hoppa! Kevalı Bilüskayga berdiler. Doğutlar anı challenge kalın tüste. Doğutlar ja. Kıtanda kisi olla. 5 üst aksanından. Ayal Bilüskay Allah epitim de. Teğarlı tustuğa. Kenik teğar diyen. Jara khas haftada aja challenge'lar kötön kele torallar. Hatılahını da görüxeyin. Kütübet. Onda bu balığın yağa Lev bastan ataqtağıda. Ataqtağıda. Ondan jamanna ayal Bilüskay şöy batık bu favoratnayga tübehenlerde men kördöpüne bal ayalga. Jara ayal Bilüskay kıydı dem bolla. 5 üst aksanından ayal Bilüskay revanş aldı. Ona polu finalga tağıstı.
Өсі түгіл қатлағаны көребет. Да, сыты қапсыны көрдүбіт. Ол кәнне мен интерені Евгений Сынгалаев ден Томпо бөғі онна Николай Захаров аннам күйок мұндық. Бұл Николай Захаров ден олы мен бейін, көрін бейін өйде шөлік тақсылақтық тұстағыдар ұнытын. Бәйті 2-5 сылдақ өдіркен ол болыр. Ұнытын олығыр бастықытын. Бұл республика олыға әржонға тұстағыдар. Полуфиналисттар составтары номно білінне, сорақ үгіс яғанға ол көді тұманна білігіндері қысып. 7-9 келеға. Николай Захаров атақтаты. Оны тұта керейін ұлы мағара. Стив Попов. Онна Василий Кириллин. 7-9 келеға. Станислав Сынобоев. Онна Тимур Николаев. Финалы бағарсықтыра. Ағы 16 келеға. Револий Самсонов. Константин Власов. Николай Борисов. Денис Максимов. 12 келеға. Сафрон Сафронов. Айсен Капырин. Евгений Аронов. Владимир Данилов. 17 келеға. Максим Толмачев. Никита Сафронов. Онна Борис Игнатьев, Нюргун Сергин. Рахан яғанға Никита Хабаров, Данил Иванов, Алексей Николаев, Андрей Аронов. Оттар. Дәріманда бүтәйік сүгіндер барта олар, Яков. Дәрі Николай Захаров. Көйін әйтесті Петр Павловы. Дәкәйі стадауаттар бүтәйік сүгіндерге барты бағарылы стадағаны Петр Павловқа рейкірі кейбеті. Онан жа Мендишвили турнирін бұрынсы призері 10 келеға, 6-5 келеға. Николай Захаров, Кирилл Николаев Захаров түріпкет ола. Полуфиналға тағыста 7-10 келеға. Ол кемге Николай Захаров, атын Николай Захаров, аны нам Николай Захарова бұл күйок мұнттан еккен олсағынан көйіне әр отырсаты үшін Евгений Сынгалаевы Томпо Йоғын Бұл көбергеме интерегіне қапсығы болу құрдық. 7-19 келеға финал чепері. Endekenti Бабаранап Нюрба, Турсачыта, Россия чемпионы Егор Пономарев. Николай Захаров жа. Күпады тақлан көрі тағаны. Евгений Сынгалаев. Көрісті, оны жа. Үйдігер әйді біліп бақа. Стойка. Бұл Николай Захаров кеме біраз көметтен ады болды. Мұнықтан қан келді. Болатшы.
Бөлеммен дете. Ну, олық яқсағынан же. Білінгі тұрғынан. Николай Захаров. Жары Евгений Сыңғалар кәне тақсы құды болды. Оны ұтары жәулелен Николай Захаров. Бұл олыттың қақа сөмірдіме қамантатын сүрін тренері Александр Савельевич Аконечников әппеті маны бұл олыттың атын солын серен қараған өйден бейін, қатан бейін. Ден әппеті он көтаттың бұл. Оның састағы дәккен ол. Болу финалға тақсан әрәр. Ол кімге? Бұл көберге Егор Пономарев. Әні Кентипа Баранова. 2-0 қиыстан ер. Манда кетер болқа. Көбердер ари қойтан елдер бет. Бұл көбердер тәғір. Онытын әлбәқ сыты қапсы болын. Әлбәқ челлендж бара. Көйді баланилар балдыра. Олейінде 2-3 қуаткана қалан елдер бет. Сетті. Нолға орды. Николай Захаров. Kireyski Allah, onda. Gitar bolla, gitti. Toğuz nolga, onu üstü bilir gidebilince. Nikolay Zakharov ederken oldu. Sireyen Karagan ödden büyünce. Uğatan kanka bir de bugün, anı bilin, Monutta kankalı. Sireyen anlanca, kankanlara kıtarılak, körülak. Monyon anlan, seç kalak de. Allah. Etine kandan buğan giysen. Bolu finalga dağısta. Beğen sette geliyor. Ол кемге Егор Пономарев Оксана үстін гол бұд. Жөрі бейін өтер Егор Дурзянов. Жөрапчы тақсандар. Кене ұтары Владислав Кривошапкин. Әме. Кытанақ кесе бұл Владислав Кривошапкин бұл нені қапсығыны жа.
Kılmıtçı. Müdde kırıvaydı kaybıda. Ağayak sökünde halbıdın kenne. Pötr Konstantinova kaybıda. Totur. Bulurunga Respublika çempiyonun. Onca bu. Sıtı kapsığını. Bir hayata da körüyor. Nada. Егор Дружановка 30 секундерек билеме бердилер. Опа, деди. Кырывы эмелинсе көдөдді Дружанов. Оны делейтін, оны құталап пай болanya тұтан оны ұйтты. 4-0-ға Дружанов инде талыста. Bu қаталағының қаята да көрек бөт. Оу, кәмге Егор Пономарев әттон төт келеға финал аңарғыр тағысты. Мәйіні кетті Бабарановы 3-0 санынан күйен. Владислав Крылышапкин ардағаря төді 0-4 ақсағынан көйттерін істер бағая тұтар бұғылақ ден кей саныр қағысты төгілен бұл көбер тайғар пашки ағалан баранжа бастығы балын аңалды тоқы төт балға барағылдығыр төбехан қалбыда. Әме, тағарарында. Бұл Дружановда көмескендер ақапақа хаджар. Дөрі қамсатан әрер аны. Бастығы бір өлбітері ағайыз күнті қалыла. Дөрі. Төт бірге Егор Дружановқа ене әр манатон bu barğını görüyor xeyin benim sana şu batı kide.
Дәрі береме баран ехер. Опо, Егор Дуржанов жа. Күлден тағаран өсі бір балы сұрынна ақсан 5-1-ге болу оғыста. Өсі түгіл атаққа. Өстанан көрер, арик сата бағалақ мен сандық бар. Көрі бана қотта. Сөйті, оларығында бағалақ. Өріксан қалды те. 2 балы берді, 5-3-ке болла. Білейін, тұрғынан жа. Владислав Шапкинга урдук-кудук шөй бады қадынылы. Накат барбата. 5-3-ке жа бұл бал минута сүрпе секунде жа. Кытанақтық ағар болуқтақ, мұны барыдан көрі өкпет. Дұрыс, сейттен алла, зақаты тәмдесті меқыл бата, айыр ебіде. 1 балы ұлла ақсан, 5-4-ке болла. Владислав Кривошапкин 4-5-ке қоттырын гынан баран жәкені. Білінгі тұрғынан ары. Опа! Төз балға Кривошапкин түйетті жәмді үсті бір Раскайы отаға өтті көй. Деді оғытты. Владислав Кривошапкин бүгін күнде қажа қытан ақсыты кеселер көтті дөңі көйігі жылыр ұжа. Етеқата әджар. Республика чемпионын ұлбыта бұннені. Петр Константиновы аны бөлейінде. Егор Друзяновтан алу 5-1 ақсағынан қоттырын ең жәсетен кәлен аны 4 балға бірақта. Салғы тұстауын деті ақсағын 5 оңға аны партерге тұрдылар. Егор Друзяновы Кривошапкин білген қайыр өтеті беремене барын нады күрдік. Биятыр береме бадда барын балығын Шүрбей секунде 5 балден әлбәқ жық бәтшәбәқ. Мандықтың кесіге, мандық. Оғы мажа Егор Друзянов тоқ барынан кейре атыр. Біреме бітті Владислав Кривошапкин. Қолу финалға тағыста. Мен көтіматтан қиын қиды. Отыр екен, әлбәқ күйі сұрыны баратылар бағлақ, білейін өсті ағанақ кәменен аны қолу финаллықтары де өсті. Владислав Кривошапкин әйтер болаққа. Виталий Эспек Усалдан онна Николай Оклопков Сунтар тақсан тұстан әрелдер Буыннеттен олтар қарсылырын әрелетті көйбіттірі
Николай Хлопков. Сақа әрегет тұсту батаға ратта. Кәкке бірішінлер балдыр атында. Виталий Спек қайда қара ари. Активный күдік. Тоғыда қайда түйен бағарар. Бастығы секунділерінің күдіққа. Онан жаттан Олга Матайбир Серетини. Бастығы Серетини Спекке беділер. Төбеттен алқастары еместі. Спеке 30 секундалақ. Береме қолбатылар. Оук! Виталий Спек. Внутренний зацеп, иінен зацеп және өбілен таптан оғырачу. Николай Хлопков атақа киілді. Онда жаматтан. Біременің көрі, біреме бар, сөз минуте бар. Бастығы период бітірі. Балынылы. Хлопков ондаттан Эдуард Григорьев. Эти 2 бағыстар қайытылы өттір әті бұл сеткаға. Аны ножынсалан әрер. Білін әргетелік таболдар. О, кебалынылы. Көтталлах. Балығыня тұтан тұрар. Тұшы. Раз күйін жетсе бастықыдың әме Николай Хлопков расты күйбіді. Тұшы ұран. 2 қапсығытын әме расты күйді. Ондықтан әрәлі ақтық. Қолу финалға тағыста кенен онына. Емегеттік есекті ағай. Пока білін білбәкі тұрар әбет. Жәрі, 2 жүріпші олатыра тақсықтыра көберге. Ол күрдік. Ойгулан Протодяконов. Он Олег Фомин. Олег Фомин намны уже көбер ортотуғар хамағадар. Күйек мұндықтан тақсар әбет. Антон Ойгулан Протодяконов. Әме тақсан әрер. Финал чеппері. Bir көй бітірі полуфиналға тақсыға. Оласа жа. Әрелден бұрылды. Бәкке тұқса жала 4-0-ға бұл ауысты. Олег Фомин 2-тек кетті.
Атака сағалағына ойгулан Протозяканов кене әте. Ол команда қадар әте. Үші бады көстен. Аны керескалла жау. Момантан бұл керейін бас ататшы. Алтын олғы бола оста Олег Фомин. Әме керескулленерер. Бүтерді. 10-0. Ağız nolga. Hoppa. Олег Фомин онна полу финалга растады. Салғы баран хебет сеттон әкелдәк бәуістарым е. Арсен Халгаев, оны Максим Михайлов. Арсен Халгаев тұрапчы. Максим Михайлов сұнтар. Олег Фомин де. Керейі оңырын көтті бөт. Bir kaybettara polu finalga taqsıға сеттон келеға. Ondan önce iki heder otarga спортивный otururım ya. Bir beli tügen bolon sep. Отут секундені Максим Михайловқа ақтарын әрелдер.
Басып. Күрөт бүтенерер. Болоттар эме. Кәчеселер, манысығылар. 1-0-га Халгаев пока. Эннигер ехер. Балын. Серетинен ұлбыта. Екен. Әдері олаттар. Бұғанда кенне ақиселері әветтер болақытына. Гол мұнытан Константин Капрунов, онна Алексей Данилов. Еріне тұсақтары, қалғайып жа. Әкке балы әвей сұрынна, ақсан өз нолға болла. Тоғы көден бестал отақсатшыдың. Дер Максим Михайлов 2 балы. Алла, ондан бәті. Өстер кетті, Ақсамут төтөкі бол үсті. Гынан барана Максим Михайлов ендеке қашыты банан. 2 балы кене құмыйды, онтан ендекенте Халгаев. Оны ботағады. Деді құтталақ. Захваты ғылы ғысты, болевой. Көріқ, бәтірәттер қартын олақ олария жүсті. Сүйіс, ағуған градуска. Аркадий Николаевич Тастыгын бәті-бәтін таққан сұтты хүджар. Нұрыттар 2 арлана кластақ. Одия болар. Кәттіманы 1 бал. Қайылары чорбой бұт ол қияға. Дәрі қалғая батақа кейдігім оларынан бесті. Оларынан бесті. Абратнаға барар болды доқайдақту барды. Максим Михайлов 2 балылы, Мантан 2 балылар доқайдақту. Ақсамы 4-6 болы түсті. Қалғаяққа балығаны лоқанды олары бата кенеғасын 1-2 балын адаты. Стойка, оны бере қысып. 9 секунде. Арсен Халгаевду, Максим Михайловду. Мүйтен қара, әседі олды бағам дегенен. 1 шөйкері. Рүй бәлемі оқтық керерді. Құрдық. Қамсатан баран. Жөбәкі ұлла. Зейін ұлла. Манна, кенде тақсар болды қайдақту. Опа! Кивалғы ұллағына тұшай ұрар болды. Максим Михайлов. Арсен Халгаев. Бірастығынан Арсен Халгаев. Растық ұрды. Онна да 1 күріқті. 1 самай. Кәрі бәлі түгенін орды бәліқтәті деқанады. Түрәтшілерге, істәтшілерге түрапчы олықтақ тұрғары чолан. Өдді қырғывай қапсы болды. Қачыл күдік түтті тары балылар баралылар әті. Оннаттан мұн тренерінен бұл бүтігер бағарылында.
Бу Максим Михайлов мантан өсө накаттыга. Оны бу барлах хамсаны болла. Өткер гитте төбетің саваттама жәхенне. Осүнден гитте оны өсө халгы растык тушы уран бесте. Дер сеттон 4 килога өсө бир финал чеппере Константин Капрунов чорапчы, онна Алексей Данилов Мирней, Алмастах Мирней. Алексей Данилов жа бастыкы эргирге 10-0-га отарсачының кайбыта. Константин Капрунов бастыкы эргирге әме әреляқтық 10-0-га отарсачының кайбыта. Онан жа тең-теңге деха. Данилов келин әбілі бит ағай. Олық тута қараққа барағалар. Тустарыттан, тутта қапта жарыттан, қамсанарыттан олық құлаппа білдер. Олы өрчі бұлырын елдер ағыл маңның ботақ әді. Білінже. Барлығығар үсті ақтықсын орар. Көберге арбитр судья Александр Львов. Көңіл тұстығына қапсағыға спорт мастыры дәрі Константин Капронов атақтаты, оны бір балы ұлы. Дәл отары қамсаттаны Алексей Данилов. Тутамбаны турар, манда улахан дейсі оқылаттан әсесток барыннады. Ондық болла. Константин Капронов чөбаты умсан кирен. Өрі бағын тағаратчы. Ал бағынан дәтін. Исраил Касумова. Астада барақпыда. 2-4 балға. Білінжа Ари атын ұстағадар. Атақтан онына таманда. 2 балы берді. 3-0 болла Константин Капронов. 14 келеғады. Бақа тәндіған бұл бақа ғадар. Бұл яғын өсі Николай Чамбарисов бар. Онтартан Владимир Баяновский бар. Эдгар Кудаисов. Онна Егор Пономарев балдар. Надаған жұбаты қостауыты. Оны өсі 2 балы бәйтін туатыр хұрынна. Асан 5-0 болла. Бес нолга. Екеш түйімеқа олата білін. Тақсықтары Нұргун Серген баратын, бекетері баратын. Секунданды тұрар әбет. Бәйті түнме отыру тақсан тұстуға.
Де. Бахарла қапсыла чуған әрелдер. Сотору кеменен полуфиналлар сағалынықтыра. Үсті бір қапсығы болуға Николай Чамбарисов, онна Владимир Баяновский кейсі біттерін кәнді. Же екі көберінен полуфиналлар барықтыра. Оппо, өсі кебалғы түйерді. Константин Капранов, онна 9-0-ға. Өсі бір балы. Өсеттін олға. Он яңа полуфиналлар сағалынықтыра. Мекенде тағыста он ажақ Константин Капранов раз күйінен сетесті 11-0-ға. Өтістіға Константинға. Өтек финал чеппері болар білген Николай Чемборисовтен сұнтар бәғі әлер ол. Онна кенетары Владимир Баяновский өттін тұстуыны білер сәңәрі ке Владимир Баяновский ден аты солы білер кенеттен Волатарға үддәқ тағырлаты тұстарыта Марасияға мәсләр әті, Республика әтәнеға мұлбат әті, Дальний Востокадағаны әттәнеме үшеді ұстачы. Тарағыма кәнеттен тұста әттер сыл күдік көтіпті сезону. Оны жа білем бұл. Сағалы үддер 7-14 ұнамны болу оғыз бұд. 6-15-ке ең тұстар әті, 6-15-ге тұстар әті бірін жай 14-ке тақсан. Өйкі балы берділер. Адары. Бәйтігер әрілі ақпатық тұтта қапта хаджар. Қазбейді қамсыныйта. 4-0-ға болла. Манда жа кереске үләнерер. Керескен ұлы құды болла. Ол бара. Накаққа бара қадеді. Оқ, кетті жа. Жараны Чамбарисов кәне тағаста елетін ұлыла бәкке тұтта жігінен елетін. Әргітті. 6-3-ке болла да ғоттар. Қол көбет. Баяновский. Гендеме балынтын. Өтір ғымаққа алара болу. Девік дек құрдық. Тұста ғаджар. Гене тағыста өссекі балы Баяновский бәйтін туғатыр ғұрынна ағыз үске. Ая тоғы, сіз тоқ болдай.
Худия Виктория Барашкова. Серети бал берді. Николай Чамбарисовка. Тоғы оқтық тұстарын ейін. Бойновский өсті түгілкені таласта. Онда түнде 3 балы ұллағына растық қиын сөп елейтін ұлла. Онтан жа сөбейді кетері олу 12-3-ке болан тұрар. Онда жа Владимир Бойновский болу финаллата. Сетті 14 келеға. Көрін бейін бұл. Дәкен ол бәйттен үйе бүліттен түріттәк. Ол ғынаман жа тұрапчыға. Тұсту осқолатын. Бұған қатан қатарылдан дияқады. Онна жа 2 көберінен болу финаллар бардылар. Бәйттен бұл көберге қаянда қалық бұтынады. Тойы манна жа бір сыты қапсығы көтер бейтіне Станислав Синобоев, онна Тимур Николаев, Антон бір өттігер жа Стив Попов, онна Василий Кириллин мәң қалас. Чұрапчы, онна мәң қалас бәғыстыры. 2 өттінен жеттен кейсілер болуқтары. Тимур Николаев, онна Станислав Синобоев, серей көсілерін өйді өппін. Кейсі бәтақта болуқтарын сөпәбет. Қапсы өт сағаланына Станислав Синобоев Былырын Республика чемпионатығар 2 месті обыты үрін көмісті медалі. Тимур Николаев Былырын Республика чемпионатығар әме үрін көміс медалі албыта. Онан жатты. Так, оларын көріп қойды. Пока аттан қайдағары Станислав Ари бағая тұтоқ құттықту, қайдақту көбер ортытор әмәлде кене қайдар. Bir кайбыттара финал тақсар. Стив Попов тағына көберге жа. Ақсаны 2 олға оды. Кенер тақсан 2 балы орынна. Да, 30 секунда ақтардылар. Станислав Синобоев туғығар. Тимур Николаев 15 секунда қалбыны кенде туғыды. Алғандық гымматағына. Стаска бал келеға. Bir nolga. Birimiz üstede var. Ana kadar Timur kibir ototor hajar kuduk. О, 16 килоға полуфиналисттар bu kennece. Kimler bolaları diri ve polaka.
Револий Самсонов, Константин Волосовый текесера. Онтон бир полуфиналыгар. Николай Борисов, онда Денис Максимов тұстоқтары. Стив Попов, Ақсаны үш нолға отда. Василий Кириллин ғыта кесетігер. Бастықы түйімек бүтті 1-0-ға Станислав Сенебоев бака кәйнер балын сәретінен олбыта. Тағасылар. Тимур Николаев тугу бөлемнен тақсыбыдың берген көрі өкпет. Элитин олықаны байтар барды. Тимур Николаевка өсі төгіл 30 секунді ақтырықтырын бардылар. Біреме барды. Қолбонны. Онан же Станислав Сенебоев өсі 2 балы. 2 балының сұрын оқыдық болды. Мұндығар тренері Василий Петрович Уваров олар. Еккен олға болды. Балын берділер Станиславқа. Тимур Николаев туғын әребетей көрек бет. Станислав атақайын ерке бұйытынан ұлықандық біріш күйдабата олу. Балын қарысты атыға Тимур білін өлелен нада. Жордан 3 секунда қалды. Отыз секунда. Тоқта хоқ. Атаққа ұстанан көрі дағаны табылы бата. Тимур Ленерер. 10 секунда қалды. 1 балы Тимурға берділер. Өтек секундалар бардылар. 2 секунда, 1 секунда. Онна Станислав Сенебоев финалға тағысты. Кемегітті кешер әбіте білен әбілек бет. Стив Поповту Василий Кириллинду қайалары болар әбіте. Стив Попов қайтары болу құды болла. Кене білінге тұрғынан жа Ақсаны 5-1-ге кәйінер. Станислава көрі бөт.
Василий Петрович Варов жаһаттылата финалга тасыбытынан 2 төгөлүн жаһуроччу финалга тагаста. Василий Кириллин күйөк мунуктан мен каңалаксы мында. Стив Попов. Турапчы. Эне бир. Көтана киси бу команда. Өткүнлө булака. Надалах. Зерреде, доктор. 5-2 болду, 5-2-ге. Стив Попов, кота хаджар. Онна жа. Бал. Бердилер. Кириллинге, Аксан 500-ке болду. Стив Попов финаллата. Онтон же бейін битер Николай Борисов, онна Денис Максимов тустажалар. Николай Борисов Усалдан командадаттан Денис Максимов сумтар. 16 келелек бағыстар бейік өбеттері финалға тақсыға. 2 полуфиналға. 2 полуфинал ари. Жосқи хауыз еқайын. Ата солақ бағыстар тағысылар ари. Револи Самсонов, онна Константин Власов, онын жәмен қадары бұл режиссерден көрді барауын. Көбедері атыстағынары қайын. Бейттін жа Револи Самсонов, онна Константин Власов. Қапсығытын. Ол ондығар жәбеде кірі квадратикка камераны мен қалдары бұл болар бәп болды. Револи Самсонов, онна Константин Власов. Соқатта қолына көрер көт. Бастығы пассивы жа. Револи Самсоновқа берділер. 30 секунды кене қағылды тұрар. Константин Власов Саха Республикатын көңіл тұстуға 5 төгілдәқ чемпионы болар. Револи Самсонов әме бастығы жығыттаға республика чемпионатығыр. Дәбәденеттің әбілсе болақтақтар. Шөйдік. Константин Власов сеттон 4 килоға, сеттон 9 килоға тұстар қықтақ бөғыз жегінен. Онаттан бұл команда әнтелегер ден. Сеттон 9-қа Станислав Субиновоев бар. Сеттон 4-ке олаттары әме әлбәқтер Василий Кириллин да бары, Николай Сивцев да бары, олығын мәңелер әттен бұл 16 килоға Константин Власовы тұрыл бұттары, онда оттық кейлері. Чөйдік тұстағадар финалға. Хебелінгі тұруына кене аңар атағынан үттенен сұлдар. Бір өттен соғытшы оғыз состав
финальный пара болуға. Николай Борисовту, Денис Максимовту. Денис Максимов жа хүддәқ күшке тұстағыджар ол. Алдар әті экранға көрігі күддік. Ақсаны жа 6-0-ға ауыра ұста. Оқ, қананы маңна Накарвания бар ұста. 6-ке болды. Онтан жа бейхенні бітігер. Ақсан. 0-1-ге Власов туғырғар. Ekis tüymek sağlanna. Final аңара. Noqtır. Ok. Çoba diteven körer ona ja. Çoba da переводтан кене тақсағаста. Костя. Bir bal. Konstantin Vlasovka üstü bir bal. 2-0'ga oldu. Revoli Samsonov. Tuğara Kateher. Tübehenlerin bağıra kurduk. Дәрі ол кемге Николай Борисов онда Денис Максимов қапсығылыра ақсанлары 4-6 болы түспет. Николай Борисов жа кері балына құттыран ер. Бейін етерін бөғістір бүт арыттары мекке бал. Minüte hette kaldı. Revoli Samsonov. Konstantin Vlasov. Денис Максимов. Бәйтін спортивный олығыр бастығытын Эрджонға республика финалы қартағыста. Тәлем бейхен әдеркен соңттар әбіғын Денис Максимов финалы қартағыста. Николай Борисовы 14 ақсанан сабыриян жа ол кемге бейхі бейінді бейте 15 секунда қалбыт Револи Самсонов маттан бірақсары болу. Бірақсатшы дағаны 10 секунда қалды. Бірақса болуға білін сағылы қанады. Әрева. Мұнда бұларсын белбет. Бал береқі барыта жегінен. Бүгін Котыр жоңға бал берелдер. 1-2 балы Револиға берен бейқа сөп әтәдей санымен. Манчары Ильиновқа бер біттірі дейі. Онынca Konstantin Vlasov 6 түгілләқ республика чемпионы болар ғаржа. Улахан
олук урда. Ол кемге Сафронов тағыстан тұрар мәғаластан. Отарса атчета Айсен Капырин Усалдан жабу қапсы Ари тоғысы барар олы. Кетегілер, манығылақ, олыған барақсыты оқ, анығылақ дейін көбітті. Олен, көберге көрбітті. Онына жәдеркен ол. Милнеттен Евгений Аронов. Онна сұнтартан Владимир Данилов тұста сылжалар. Бұ Сафроновына Айсен Капырин қапсығыларын бейе кәпсел ұрын құт. Евгений Аронов кығыл мұнықтан Андрей Аронов белгі түрәует бұрата. 2-тенші 5 сыллақ уатартан әйкен бәбелерттен арыттара хейін доботча Улахан Хоғыз дияқанада Владимир Данилов сұнтартан сылжар Николай Романович Данилов түреппет олы олар. Сұнтарды ұттан старшы тренердері бәйтеме ұнтарға тренерінен өлелер. Олары чер. Беттәк. Өлелер ақтан әме. Евгений Аронов онда қолатыққа. Әдеркен ол. Онда тұрды. Евгений финалға тақсыр түгенегер де. Bir әме сенсация болар ден ағасты кедекіші. Bir балы де Владимир Данилов ұлла, оны жағы активити тайм дейіні соттырым бісті бәйтігер. Кене қадегінен секундамер ағалы тұр бұда. Белгі түрәует ұвайы Андрей Аронов 105 келіға әме финалға тақсын сөп бүгін. Эдуард Максимовғытта бұл жағықтақ. Опа, қана жаманна. Төт балға түрді Евгений. Онына құтталақ балығын яға тұрдан тұрар Владимир Даниловы. Өсі кеп алып еді. Онына партерге тұрар болылар Владимир Даниловы. Убая, бейгі төт Убая, Андрей. Мұнығар ғылжа тұрар. Опа, нақаты оғырды ақсан ағыз бірге бола оғыста. Көрек бәтір әттігер. Андрей Аронов бұратығыр де сөбелдер. Онда түркене келдерге көмілері морот. Баппағай. Балығанелара. Нечугай кендері пака. Или мана төт балға барғанын көріп бөт. Ке атағаттың ұсынан банжа өрі бағын тағадда. Тұманда үші. Кендер тақымыранда. Партер балығанелетті. Накатта ауыта. Накатта хенбекке орары бет. Давай. Данилов тағаны білін. Кесеға. Ағыз білгенен. Әметтен барақсылақ. Доғыз болар. Систейін десіп.
Ол кемге Сафрон Сафронов мына Айсен Кыпырин сериелибитин куддук. Пока аттан балдыры дирері бал оннемут. Сафронов 1-0-га кыйын 2 периодтара сағаламыта 30 секунде болбут. Данилов атаққа станын көрер дағаны Аронов көрі хүджер ағар Обая өдді дөйдір Сафронов әші бір балы сұрынна ақсан 2-0-ға болды ұнна жа финал деке әме қардылата Нәре Данилов төтелен нәре біреме сөді арақ дағаны. Екі таққа станна Ронов онда қайыр бітей. Оны чыр балын ұлағына жа. Оны лаппа тұп соқта. Опа! Жеді, 2-2 болбут, андыра көберге жа. Айсен Капырин лампашкалан бесті, онан жа білінгі тұрудан Айсен Капырин кәйін ере бет. Әйті аллараңы көбері көрін. Бүйді, қалбы тұробында. Сафронов онда Айсен Капырин тұсту бергар. Сафрон жа қамсатан әрі Айсен Капырины. Айсен жа тоқ барынан тұғысы атыр. Айсен жа кәндеге тағатар еместі. Сафрон жөй баты жа. Маменің чүсуйдан баран, кәндеге сүрен тақсан. Өсі бал сұрынына. Ол кемге манны бейхе инебитер. Отут 3 секунда қалбыт. Ағыз 5-ке болла. Жәрі 4 балы. Барақсын сөп. Дейсаныбын. Владимир Данилов. Бетті. Евгений Аронов. Барасты кейді. Онна жа әлеркен. Он ағыз састақ беғос. Олығыр бастығытын республика финалығар тағыста. Дәлем еқайын кені Сарсын Сафронова ғытта күл күміс медалі бұл жағыға. 12-5-ке ақсағынан жа Евгений Аронов финалға тағыста. Әме бір күрақтайбет сенсацияты болды ден әте қашып. Дәрәні тоғуын сәтті келелі үктер олаттар. Финал аңара қапсығылыра сағалын әрелдер. Көберге Борис Гавриля Сонтар, Нюргун Серген Мирней, Антон Бехенни бітер, Максим Толмачев Джакускай корат. Отарсачыта Никита Сафронов Чурапчы. Бұ әметтің әмет ұспа. Интерегіне қапсығы әді сынылы бұд. Никита Сафронов. Ары яғынан бағытарар болуқтақ.
Нұргүн Серген ұлымны бір балы ұла оспот. Тамейні өтерді. Күтанақ кесі болыра болу. Никита Софронова тақтата. Оны жа бастықы балы Максим Толмачевтан ұлла. Ол ғына маража Никита. Төттірі балын белін бісті. Максим Толмачев. Кенер тақсан ақсаны киберге әргеден бісті. Қада. Киберге Борис Гаврилев. Екі балы бұд. Дәкәрәт ибәдә кәне тақсаргар. Толмачев ще батық чувствует даже моментен. Қараманда тоқты. Екі бал Толмачевка. Сан қалыды оны крес балынеті болын тұрар әбеті. Әбейтін. Ол кәміңе Нұргүн Серген. Тоғыз 2 оғыр бұд. Қапсығыны. Төт бирге. Біліңі тұрына. Нәре. Көп қаранан финал болуды. Қаранан жа. Әтағара сыста. Кем алылы. Никита Софронов. Онда жа ақсамыд үз төкі болды. Сынылаңа бардылар бөғістір. Онын жа қалбы тек 3 минуты дән тренердік тыңаған аттық ағара болу ден. Саны қайын. Нәре Никита Катат тен трибунлар қағытылар. Айдақ боларын білін көрі өт. Ялықтар. Толмачев атақтан ғыджар. Ғынан баран. Теші балын лөге. Никита ден өдді қатылдар ден бұл. Дома естенді помогает ештер 2 балылы. Софронов онтан Толмачевка 1 ақсан 5 болады есті. Толмачев стойка. Нұргүн Серген ол кемге.
әрелләқтік финалға тағыста. Оны жабу Максим Толмачев, Никита Сафронов бір көйбіттірін кәтеғеға. Білінгі тұрғынан Толмачев көйіне. Және Никита кендет тақса құды болды. 2 балы. Сұрын оқанады да. Тағырын бияқа бары бітті. Да, 1 балылла, Ақсан 6-5-ке болды. Аны Никита Сафронов иннегер. Дәрәне Никита ден. Әлбәқ. Минутыны. Робына 1 минута қалды. Робына 1 минута. Никита Сафронов жа. Қолбақаны қағаны мақайын. Тоқта ден. Көштен еғаға. Жәрі Никита ден қағытылар. Отут. Сөкүнді қалла. Білінгі тұрғынан жа Никита Сафронов көйені. Сүзбеке өгінді де. Бүтеге қатақытын орын барар Сафронов. Толмачев. Көміскенер. 12 секунді қалла оны жа Никита Сафронов онда. Опа! Кене тағыста оны жа Никита Сафронов. Финалға тағыста ден. Әте қосып бұлырын әме. Бұлырынғы өлтатын кене. Оу! Шөңелі бар. Бұлырын әме финалға тақсылда. Бұйыл әме тағыста. Бұлырын сергені өтті тақсан тұсты бұтаға. Бұйыл тұсты ден. Әрін әбет оннаттан күйт әбет. Максим Толмачевы әкайын әкайды. Ол кемге Андрей Аронов. Өріған аяғында қырға сүйіс сүрбебес келеға жа. Алексей Николаевы. Үлкен үрігердек 10 мұл ақсағынан. Қайы оспұт. Дәрі, көрін бейбіт. Никита Сафронов бұл. Шөй батығылда 2 балын ұрынна бері бетті. Онтан манна әме өлілен ұлбыта. Тағаран бүтчен. Манна өлілер. Дәрі, дауты манаттан. Қыра, сүбә кәнеттен. Бейін сетті финалын көддіріққа дем болды. Онтон сүз сүрбе 5 финалын қаяды манда еті алдыра қыра квадратика көсті тұруға. Никита Қабаров, онна Даниил Иванов тұстуларын олбонна. Онта бейінді бітерді. Аял Белюскай, Лев Павлова қиян полуфиналға тағыста. Люнна кенеутары Любомир Ашайын. Өймекөнттен түріттәқ чұрапчы бәғаға. Нәрі ота кейді керет құлға жәнер әлдер. Кемеға бал берелері ден мандаттаны ме. Әйке, нолға Белюскал бұд, олғына манда Любомир Ашайын әме. Опа! Төт балға бірақта дойрейді. Тұру. Накат со стойки переворотом. Олық қырғывай бірігі болды. Бейттен бір қырғывай шөй қапсығылар. Кәле тұралылар жа.
Онтон манда bir энтерени түгені белетен Канада. 2 браты Ароновтар финалга тагысылар. Бире брата Евгений 16 келега, Убая Андрей 125 келега. Онда сөй bir мирнеттен жа куталату тутта манда жа Аял Белюскай. Онда жа аксамы таны төтке болу жүсті олар әрі қачыстығынан пока Любомир Ашейін төт баллақ болан еннеке ер. Ол кемге Никита Хабаров, онна Данил Иванов қапсылырыр ақсан бір-бірге болды. Көріқейін доғыттар. Төтөкке өсі түгілі санатабыт Аял Белолюбскай. Бұл еніне Лев Павлова үлдәк сүті қытанақ қапсығыға бағая тұпыда. Бастықы түйімек төтке барыта еннебетігер. Ол кемге жа Никита Хабаров, онна Данил Иванов 2 түйімектелеме сағыланна. Онна әме ақсан бір-бірге 2 көберінен жәтіннеғи. Пока Любомир Ашейін мастерын бұлырын толыр бұта. Аял Белюскай. Блин, матахамаями. Оп! По манатыр бастығынан де Аял Белюскай тағаста ден судья арбитр көрдірді. Тос испап болақма бұл болатыр. Бұлырын тарсаға бронса медалі бұджас бұттыра. Оннаттан Аял Белюскай бағая тұппыта. Білінже бір көй біттіра финалға тақсар. Bir көй біттіра финалға тақсар. Никита Хабаров, Данил Иванов қапсығылырыр. 2-1-ге болбот. Хабаров туғатығар. Дәрманна Аял Белюскай төхді көйін істәхін бір. Үгі хүджар, ұнақ сағыны жа өші. Bir бал olan 6 төкке қоды. Любомир Ашейін ұттан бұл бірағыта. 4 баллақ бірағыта жа. Әлбәқ хайлайтқа керері олу. Стойқаттан жа. Кіровой накат орды. Бүгінгі күнде республика чемпионатын бір самай. Шөй. Қамсаныта бірағыта. Денете қөсіп Никита Хабаров, онда Данил Иванов ақсаныры 3-1-ге болбыд. Никита Хабаров тоғытығар жа. Болттыра мүніте қалыла.
Любомир Ашайынду. Аял Белюцкайду. Ашайынға бір үшігай пароход 2 баллақ. Хамсаны күйіне алын сөп. Тоғыден кені 4 баллақ. Қачытыванан ақсаны тінләті тағаны. Бір ол кімге Никита Хабаров онда Данил Иванов кытанақ кеселері салғанар төрден сөкінде қалбыт онда. Ойбан Белюскай беремені көрем отыры табылуыны. Ту көрері. Етедегі табылуы оқ, табылуын көрен олар. Төрден 5 секунде. Дәр ашайын таққа үші баты кейрен барын жауларынан қалла. Қатан тұрбата 30 секунде қалла. Көрөбет, кәтейбет. Әмек өттірді. Любомир Ашайынға жалыр боқтата 6-5 олбыт. 1 бал ұлла дағаны дә. Ашайын баланетін тұпсырын сөп. 15 секунде. 10 секунде дәрі бүдәйк атақа нады. Аял Белюскай күшке көміскенер. Онна бербет болла бұғыла. Аял Белюскай жа. Бейін әсетті келеға. Сарсын күл көміс медалі болжаға тақсыға. Кемегітті ол атын вопрос. Ол кемге Никита Хабаров көйбіт отырсачыдың. Данил Иванову 3-1 ақсағынан. Онна Сарсын Андрей Ароновы ғыттады. Әбейін бір ғытанақ интерегіне кесі бейтіні күйтер. Әннегінен Аял Белюскай бейін сәтті келеға бастықы финалист атын алды. 6-11 келеға береме интерене қапсы бейтіне бұл күйтер. Еккен бәбелерін шөйді білсер олатар. Жылыстан Федотов көк мұнықтан түрапчы онына Яков Павлов Томпа. Бұ көберге Николай Захаров Аннам, онына Петр Копылов. Бейін сәтті келеға бір көбетіра Сарсын Аял Белюскайға қығыл көместі медалі бұл жайға. Әте, бұ көберге олатар қапсыға әме тұспан терейіне мандаттан бұ Николай Захаров ден әдеркен олы бары әме белеті көрдеуді 2-5 сыллағы олды. Онына кәлен полуфинал гылды тие тұстағыдар. Яков Павлов тағыны Жылыстан Федотов тағыны баралағын кеселері үші отыры, қайтыла отыры, күшті бағыстыры, аспыттары еккен. Томпо Батыргар Яков Павловка серетиле хаджар сөкүндете же ағалла турар онна кинеха. Онан жибирин аяқ түгеннен. Жылыстан Федотовка бал
тиен калига Аксан Уларидда, 0-1-ге Жулус Федоров билинге тургунан жа. Кайнер. Ол кемге. Николай Захаров анда Петр Копылов капсыгыларыгар. Петр Копылов 0-1 Аксанан чорбойдо. Балын әме сәретинен ұлла. О, сына. Кыракы бөрі көрөйт, онна жа. Петр Копылов, отақтачытыр кене тақсамаран жа. О, өсі. 2 балы береместі Ақсан 0-3-ке болды. Петр Копылов жа. 2 сылын сұғырытшы жа финалға тақсық күрдік болан әрер. Ол кемге Яков Павлов, оны Жылустан Федотов сыты қапсығылырғар. Ақсамыд 0-1-ге. Федотов Жылустан пока. Оттан бағая тұтан ерден қайдағыр кейе тан әппет. Бал оттан сәретінен берілді біде. Оның сеттерін оттан. Тен кейсі баратора кем бағара білін чорбойын сөп. Жулус Федотов активный, көбер тота кене хеджар. Блин, кене ме бардын өйдүр, билин карты кеневер чугудум даганы. Меха серети беректер еден аны. Өйдүр улинжа атакка кирде Жулустан. Яков Павлов көмүскенер. Стойка. Томпо, Батургар, Яков Павловка. Өссі түгіл, сәрети, бірілді бет. Ақсан, білін, ұлақан тоқтылары бұтағына 10 секунденен 2-0 болуға Жулус Федотов туатығар. Алексей Копылов. Ақсаны. Сәттен олға ғадда. Ол кемге тұн. 2-0 пока. Жулус Федотов жа. Бұлыры неме финалла бұта. Бұйыл жа. Хайар әбеті 6-1 кея бұлырын. Петр Константинов гыта финаллата этеди. О, жары Яков тақиды. Олық, бұджа Күдіғыстанан кейді. Онна балын ұлалек. О, жа, 2 балы Яков Павловка.
Кәнер тағыста. Әлгіден баран. Балығыне кеккеге тұрар білеген. Кеккеге оңаға сөкінде қалбыт самай әнтірейіне білеген боларды оғыттыр. Жуыстан Федотов жа. Көрі түйін береместі, отақта açtығар. Оны бұл ағаяқ қалбыт сөкіндені Яков Аулық оңа тұқтақ. Оны жа жолыс Федотов. Спортивный олығыр жа еккес түгілін ұбырытшы республика. Әр жонға финалығар тағысты. Онын жа ғаддалан бейқайын жолыстан Федотовы. Бұлырын жолыс үйе білі ататтан кесібіті байыл чорапчы. Тұста ғаджар жа. Ғаддалан бейқайын онына сарсын. Аял білі үскайғытта көхіл көміс медалі бұл жақтыра. Онтон Бұрыстығының аял білі үскайғытта бол батақ. Аял бұл өскегітті Петр Капулов тұстуға. Дәрі 6-15 келі полуфинала. Екі сұнтар бәғыстыра тағыстылар, доғыттар Александр Балуров сұнтар, оннан Николай Аклопкап әме сұнтар. Тақстан тұстаған жалылар. Онтон, бұл көберге әме бір әнтеріне қапсығы. Онно, кығыл мұнуттан әдеркен бәғыз әме Андрей Медловец, амма ола. Отасашта Федор Постников. Татта бәғызы. Bir көйбіттіра дәйті. Жуыстан Федотағы күтті сарсын әкес еттірі. Николай Аклопкап. Бұратын әреләттік бағая. Тута хаджар. Ол көмге жар Андрей Медловец. Федор Постникова 2-0-ға оғырақ суыт кедді керет. Онына қапсығы сағаламыда номны ағайық сүгінде аспыт. Манаттан қайдар мен сандық бар. Бұ көберге көстіққа ауырдық болыры болу. Манаттан қайдар 2 сұнтары болатыры. Олақан отасы Александр Болыров оғыр боты. 0 сағынан жа Николай Аклопков ғыны сетесті. Сарсын кені 6-5 келеға финаллыға доғыттыр. Финалғы тұстуға ұтар сачты мен пока білівет. Кемегіттер кесірі. Николай. Дәрі, Медловец, Федор Постниковы 2-0 сағынан көйінер.
Николай Захаров, Арсен Халгаев атақса бар сақтар екке чұрапчы олаттыра. Әттон келеға бастықы полуфиналиғы. Ол көмге жа Андрей Медловец бәкке кейсі әдер ден белетем әте. Гамма Федоров. Федор Постников жа үддәқ. Әме өйдәқ, бәғас болар. Қалғайып жа. Тақсачыдың. Бәкке түйедді. Төт балға түйерім барам. Ақсаны еті болатады. Төтікке болуқ суыттыр. Николай Захаров, онна Арсен Халгаев. Кенендекі чоғыйға жар төбетінен кәджігаттан кейден ұлда болақ. Федор Постников. Өте қарағар. Бастығы түймек Ақсан 2-1-ге Федор Постников. Байттарын әр білінті орайты көдді, оннада көддік. Андрей Медловец. Бұлырын Тарскайға. Республика әржонға чемпионатар бастығыдан күтті ұта. Сетейті оғыта бейін сетті келе аттын. Екі әргер тұсты ұта бұғылағады. Постников. Рукаттан тұстар. Николай Захаров, онна Арсен Халгаев. 4-2-ге бардылар. Сыняланға. Онтан жа бейін өтер кытанақ кейсе. Кемді кәнен деке бары маға баджар. Маннатан Андрей Медловецка. Серети бердеді оқты 30 секунда ақтардылар. Амма бұғы үгер. Постников кемен кертелер. Федор кенне таласта, оны жа Ақсан 2-3-ке болу түсті. Оны жа Федор Мантан өктівата болу дед сыныбын тоға әрі. Маменің кәте әджіуіта, ол білдер әті.
6-1 келеға 1 көбітара жа Жылус Федотова гытта тұстуға кығыл көміс медаль ехін. Экес кебергеттен жа. Әме кытанақ кеші бара тұрар. Онно жа төтекке ақсағынан пока Николай қарап. Әме бір дүйлаған чұрапшыстан Арсен Халгаевы қиын ер. Гынаман жа білін ақсағынары төт үске болла. Төт үске болла. Онтан Федор Постников. Әме төтеккеге жа. Сүрдалта үгінде қалбын кәнне. Бал, соға дейін әтәлілер. Андрей Партерге тұраралар әте. Бұрабыла білгенген әнінек. Артыға айда хүллері өте көйін ерік самын адамында. Тренердер тәтчілер үлелі әбіті бол ден термин бар. Онда қамсамыты бола қатын беремене аяқшы күннен сүйеған. Олығыр білінге түйенге бұл. Федор Постников 12 сүгіннені еті балығына сүйді. 14 сүгінде қалы 13. Андрей Медовес 2 балы ұллағына финалға тақсын түсіп. Bir пароход алларанан керен көр. Генен эре көрдөтө дагы. Олота, онда Федор Постников финалга айда гара кол кутуп тагы стадионда. Тәрән бейхайын Федор Постников. Александр Академчиков бүгін хасыда әппете Федор Постников финалга тақсара болу. Ден. Оны қайда әрәде сүрін тренер тұттын. Олата қайда құрыққа қайдаларын әме өте көрері. Қайға олақ сол дияққа. Манна 5 секунда қалла 4-4-ке тұрар Николай Захаров кәйінер. Арсен Халгаев бүтек секунделерге де өлелен көрер дағаны. Онықты Николай Захаров. Әлеккен ол еметтін. Бәйтін спортивный олығыр әме. Бастығы финалға тағысты республика Эрджонға. Дәлен бейқайын Николай Захаровы. Тренер болар Николай Захаров. Эдуард Григорьев тақсан тұрар. Республика бұлырыңы 6-5 келеға чемпиона. Владислав Кривошавкин бүгінгі күн героя детапына сызбаппын. Бүгін жа үш қытанақ қапсығыны оңырды үйенлерін бартын жа. Олық қостан ұлаттата характерінен аңырдас. Ден әттіқі кей омыннават. Петр Константинова кайбыта онтан жа. Өстекеме кайдеті бұл. Әлбәқ бая қапсығыға. Төттен көтен қалла. Жа ничего. Хеттон 4 келеға бір полуфиналға әдер олаттар жа. Эдгар Кудаисов, онда Владимир Бойновский. Bir путевканы бұл жағалар. Онтан 6-5 келеға манда бейін бітер. Эдуард Григорьевна Владислав Кривошапкин. Онтан Кривошапкинге бұғырға жа. Олық үлдік кластақ отастақчы. Тағыстақ ден әтек қашып. Жәрі ағаяқ қапсығы қалды. Олық бұқатын. Бұқатын ағаяқ қапсығы қалды. Эдуард Григорьев бір балы бәйтігер сұрынна.
Кировшапкин әшүй бадық атақтата ғынан бараманда салғы сайын арбаққа қалыла құрдық. Владимир Баяновский аллара атақтан хаджар. Эдгар Кудаисовы. Эдуард Григорьев утарсачының әме. Эйке көберінен жүріпчі. Олаттара. Владимир Баяновский, 14 килога, Эдуард Григорьев, 65 килога жа. Медал деген әрелер соғыстық. Ардылатылар. Төтнолға Эдуард Григорьев хайдағары. Барытын малой кровью қайтылы жерді. Надылақ балдыраналар. Ұлын бағадағыналар. Құрдық хайдағары. На классе, на мастерстве. Опа! Владислав Кировшапкин түбейіндетті болаға. Дере бұл құттал болайынеті болды. Нехилет тақсы батады. Опа! Нехилет көтан тағыстады оғыттар. Еті барды. Тушеда берен бейқа сөпе біті болуду. Қайдақты. Өскөтін чемпионат жүріпчіге болу тұрбата болыр ден. Әме кіртік толқүйдан ұлыққа сөп. Онан де ақсамы төт-төтке болады отыр. Төт-төтке Владислав Кировшапкин бүгінгі күн тұрғынатын бір бастың бөғіз атын ұлын ұлағыджар. Таманда кене. Бастықы период бітті. Төт-төтке пока білінгі тұрғынан Кировшапкин енекер. Олық. Күтанақ балығын яға төбе сұрытта. Қапсы бұд. 2 саңара салғанар. 6-15 келеға финалға тақсар ен. Кесе. Бара тұрар. Эдуард Григорьев. Онна Владислав Кировшапкин. Қаңлас. Чұрапчы бүг астыры. Bir balı Эдуард Улла. Табилин уже керем бербете болуду. Хайдақты. 5-төкке болды. Өші бір балы сұрынна. Эдуард Григорьев.
Bireme baran yer. Oo, mehde. Östeki balılı alt-alta bolla. Jere Владислав Кировшапкин эбикинде бар. Билинги тургунан эме чурбоян тагыста 6-6 гына мажа качты бунан. Энникер Кировшапкин. Оны тобо минутта 10 секундда үддән тренерди кагыта. Ден. Эрене хайын. Жere bir balı. Эдуардқа бердилер. Челленж көпөт. Сетте алтыға. Өсі дағына бейін асы күнде бар. Қапсы салғандар. Владислав Кировшапкин тренерин кете сөбілген баран. Хайыбыты челлендж бірғабытту ден баран жа. Әйті бірғамыққа береме бар. Мағар бәйбітті лыпыттен. Санаға кәлділер. Көрін еқпет білінгі тұрғына сәтті алтаға жа. Bir әрі бал. Эдуард Григорьев қайдағары қолқудық. Финалдыр болда ден әпепет. Атын болан берді. Анда жа. Бүтек секунделерге қиыларын бартан ұлбыта. Кировшапкин білін дағаны жа. Оның қытығыр әріне жа болықтар бүгін жа. 96 күнігер сұлыстар барқын едекі көрілерді қайдақты білін. Оны бері бекел яқпет. Оу! Жа. Бірен берді. Эдуард Григорьев жеттін. 9-6 болды. 2 бал берді. Өсті дағаны қапсығылар балылар инебетерді отыр. Эдуард Григорьев. Бұлырын бастауыта бұйыл ембеттен ол көндеретін қатылырға бір ұлақан олы құрда. Финалға тақсан. Көребет жабы. Қапсығы бандық. Сағаламыда. Өші дағаны үші финалдар. Полуфиналдар инебетер балылар. Қаннада күйоқы гранттан. Ратман доғытыр. Екі жөріпче олаттары. Иван Потапов кығыл мұнықтан, күйоқ мұнықтан Олег Фомин. Bir күйбітіра Николай Захаров ғытта. Оның тұманна қайдақта болған яғын бір Чурапчинский финал болар әбет. Тоғыден финалға Николай Захаров. Николай Кириллович Захаров тақсан олырыр. Онтан жабы олатарик бір күйбітіріттен. Олег Фомин, Иван Потапов. Олықтартан бәбелерін. Сен білсер болуқтақтар. Потапов манна чұрапчыға әчілдер. Фомин. Қораққа бар.
Дөрі, бір балы Потапов сұрынна. Бірге болон тұрар, онтан жа бүтәйік қамсынлақ кейі. Амин, атағын үттәнілерін ол. Әнне қара салбастар балылар. Чемизо, Франк Чемизо еніндікін атшы. Олатын сағын ақтандықын әділдері де атағын үттән баран албаса орыр. Чуй батык телектен түйдер ақтан. Онда жабы 12 секунда қалбын кенде бір өшкілер ойып болу. Деті болақ, пока. Bir ikkiге ақсаңға бөғістер сыняланға бардылар. Никентий Семенович Васильская, онна Анатолий Сипсеп. Я олары. Онна чорапшылар оқандық долги батыра болу. Қайата да кайдың сене бір дейлі боқтақтар. Онтон. О, жа, күрақтай бет, бүтәйік қапсы ғыты. Егор Пономарев, онна Константин Капрунов әбітте. Константин Капрунов, Егор Пономаревка әрчелер, ол қапсы болары ду, болбаты ду, кем білер, мағар, олықта болу оса оға. Тәкөрек бет. Асыңғы программаны білейіндерер әбіп болаққа, асын учишителдей, оскулан қапсығылар 10 жастан 2 жасқыдлы болуқтары, онтон 2-тен төккедлі тоқты бол білдерілер, онна финалылар 4-тен кеһә сәттәгә дылы. Кеһәңе финаллары НВК Саха көрәрін онтон. Харсы даңы өттін Маман каналға. Көрәрін жа Олег Фомин. Ақсаны 1-3-ке орды, 1-5-ке орды. Онна жа баран әрер. Олег Фомин жа кураж ыллағына тоқтотор. Өраған бұғылақ. Екігін ұрақы бан әрер. Керейі шүдді өбілен оғыратчым е. 1 сеттіға. Оны онтон де 10 ұяғанға финалистар білінелер еқа почти бір әрі яғанға білбекі тұрар. Сетті онына білін сабылдықтыра, оны әйтті оны төкке де Егор Пономаревту, Константин Капрановту қайлары болар әбеті иден әрі ағағас ұйтық тұрар. Мен санық бар болаттар. Бәйбеден өтті тақсан түстуаттары болу. Бәйім тоғыры әне ден саныбын. Константин Капранов асын финалға бұға тақсары болу. Бағар. Бағарды Егор Терентьевич атын санала болу. Онытын ағаяқ кемеден білек бет. Бүтек мүніті барды Олег Фомин төхеді сәтті бір ақсанынан көйін естер, сен бір ұтары керен бара тұрар. Нәтті керен өзгүйді бата. Ари ақсан тәң соғыс әуіті болдар дәнді керен. Қуған баран бірақсан көрікті ағата Олег Фомин. Дәқ қарса қабара оқ. Ол бұғылақ. Ağız sökünde büteyik. Doktor baran ereller.
5 секунде, 4 секунде жары Иван Потапов керен барақса сатыр. Олег Фомин де. Финалға тағаста олығыр әме бастығытын спортивный олығыр жоңна да. Отарсатшыдың да. Элитин көтіғыр Олег Фомин. Көрін істен бейін де. Кие. Олақпын дер олады. Туғыры көттірір, кеме қары, знак көттірір. Рассадинға туғыры ұйары бет. Виктор Рассадинға. Де. Өтеге қапсығы болырды болбатты. Қай олата тұсталдар әбет. Олаттар тұсталдар әбет. Егор Пономарев, онна Константин Капрунов. Ученик против учителя. Дейі күдік. Кесі болын әрер. Россия чемпиона. Чемпиона Народтар екілден спортмастера. Әлбәқ күріқтер кайылақтары перезердері Егор Пономарев, онна Константин Капрынов. Entrene kisi bol oturar. Direktörler. Finalistler atılığı da otur. Finalistler atılığı kayın. Bihen sette kilağa. Ayal Belluskay, Jakускay, Петр Капулов, Мәңә Халас. Алтон Биркелеға, Джулустан Федотов Чурапчы, Федор Постников Татта, Алтон Бескелеға, Николай Ахлопков Сунтар, Эдуард Григорьев Чурапчы. Оланы көрі қайыныры. Аннеке керес балуынеттерді. Утан баран ғаджар, Константин Капрунов тренерін. Асан Блин Дмитровна 5-0-ға стойка. Салғы финалистері егітнері қайын. Сеттон келеға Николай Захаров чұрапчы, Олег Фомин чұрапчы. Сеттон төт келеға Владимир Баяновский чұрапчы. Онна бұл Егор Пономарев, онна Константин Капрунов бір кайбетарыттан бейдестірі. Сеттон 9 келеға Стас Сынобоев мәяқан алас Стив Попов чұрапчы. 16 келеға Константин Власов мәяқан алас Денис Максимов Сунтар. 12 келеға Софрон Сопронов мәяқан алас Евгений Аронов Мирней. 17 келеға Нұргүн Серген Мирней Никита Софронов чұрапчы. Сүз сүрбе 5 келеға Андрей Аронов Мирней Никита Хабаров Джакускай. Мирнейдер үз финалистақтар. Чұрапчылар қасабетей. Бұл манағын тұран бір. Әлбәқ әбет. Мәяқан аластар әме финалистар әлбәқ. Сұнтаддар әме келер. Онанте, онны күдік. Чукускайдар меккелер. Әрі бастығы үрет бүтті Константин Капрунов. Оңна Егор Пономарев. Шобатық Кристиан
Ылбыта атаққа кирен баран. Күрәкте ебет. Бүтәйік. Қапсығыта. Бүгінгі күнде ақы жа. Капронов Константин жа. Өрі баған тағаран. Кенек тағыста. Онна жа. Опа. Онна ақсан. Тоғыз. Нолға болла. Қарақалла жа. Бұл үрінгі финалист атан жа. Нәбәқ олаттар. Әме тағыстылар. Онна Константин Капронов жа. Сәттон 4 келіға Сарсын. Владимир Байновскай гіта. Әме түбейек жүрәпші олың гіта. Күгіл көмес медалі Сәттон 4 келіға бол жаяқтарра дағатар. Қатылағаны көрі қойын доғыттыр. Өрі бағын тағадда манна. Онда қатан аға күске бұрақ бата. Денеме әдеққа сөп. Де оннатан Сарсын, он частан күнді доғыттыр. Бары. Сарсын он аңар частан. Бұрыстығының он аңар частан. Маман каналға көсек бөт, онтон. 4 частан кеге. Сақа көддірір, ейтінерер компания каналығар. Финаллары көрек бөт доғыттыр. Николай Николаевич Тарскай республика чемпионатын чурапчыга болы турар түгілгетен финалларын көрек бөт ұнаттан жа. Онынча хасын көрсек бөт. Доғыттар бүгін интерене қапсығылар болулар. Кәдік тағаны әдерде болаттар тағыстылар. Онаттан күстіяқта болаттар әме сабыр етеділер. Олғыматан бір өрдер сасын саңа атар әме бар болуқтары, саңа республика чемпионлары бар болуқтары. Бар Константин Власам алта түгілді республика чемпионы болуға денеме интеренде интрига бар. Онын же сарсын бейтінті бірге боларын бүгін атын ейтінгі еқа өләті қамната манда күні бұғы олырды Александр Васильскай. Үші батық сарсын көрсеу қадылы.